алейкум, қымбатты көрермен еларнада жаңа қадам сіздермен бірге жансерік қазылы ұлт үшін қашанда ұлттық құндылықтарымыздың маңызы екен білеміз көшпенді қазақтың қанына сіңген қасиет болса керек биыл спортшыларымыз төртінші дүниежүзілік көшпенділер ойындарынан жүлделі оралды әлемнің 102 мемлекетімен табан тіресіп тоғыз медаль олжалап қайтты десекте жастар неге ұлттық спортқа құлықсыз әлде насихат аз ба ұлттық рухты қалай көтереміз ұлтқа қажет спорттың ұлықталар күні қашан бүгінгі талқы дәл осы студия қонақтарымен қымбатты көрермен өздеріңіз таныстырып өтейін бүгін бізде қазақстан республикасы мәдениет және спорт министрлігі спорт және дене шынықтыру істері комитетінің ұлттық спорт және спорттағы мүмкіндігі шектеулі тұлғалармен жұмыс басқармасының басшысы мұхамеджан бекназаров ақын қоғам белсендісі мерген тоқсанбай мәдениет және спорт министрлігі спорт және дене шынықтыру істері комитетінің ұлттық және ат спорт түрлері орталығының директоры бағдәулет сәбитов өздеріңізге жақсы танымал көкпардан қазақстан құрамасының жаттықтырушысы әуле көкпар клубының директоры көкпардан 12 дүркін қазақстан чемпионы Нұрдаулет момынов комментатор ә, журналист қайырхан мәулен және көкпардан қазақстан құрамасының ойыншысы чемпион азия әлем қазақстан айта берсегі атағы жеткілікті құрманбек тұрғанбек қошеметтеп Ә, сондай ақ біздің студиямызда қымбатты көрермен ә, тағы біраз дәл осы ұлттық спортқа қатысы бар азаматтар отыр таныстырып өтейін 9 құмалақтан қазақстан республикасы ұлттық құрама командасының бас жаттықтырушысы еңбек сіңірген спорт шебері серік ақтаев қош келдіңіз тоғыз құмалақтан еуропа кубогының жеңімпазы еліміздің чемпионы құндыз есіркеп теңге ілуден қазақстан құрамасының аға жаттықтырушысы ержан Алиев асық қазақстан жастар құрамасының спортшысы айбек амангелдіұлы және кәусар серік асық қазақстан ересектер құрамасының мүшесі перизат елемес қош келдіңіздер ал дайын болсаңыздар дәл қазір экранға мұқият зер салайық түркияда алғаш рет өткен 4 төртінші жүзілік көшпенділер ойындарында қазақ спортшылары үш алтын 4 күміс және екі қоламен барлығы тоғыз медаль жеңіп елге қайтты әлемнің жүз екі мемлекетінен үш мыңнан астам спортшы қатысқан жарыста қазақ спортшылары спорттың бес түрінен қазақ көресі көкпар көкбөрі жамбы садақ атудан өнер көрсетті Қазақстандықтар көкпардан Өзбекстан мен Монголия спортшыларын 8-де 1 және 12-де 2 есебімен ойсырата женіп, финалда Қырғызстан ғамандасынан 4-те 3 есебімен басым түсті. Ойын ек жақты да күшті болды, ек жақты мақты болды, ек жақты тартысты болды. Үлі-үді екі күшті ғаманды кездесті, финалға ек жақтан шықты. Аллаға шүкірді жеңіске жеттік, бізесеп емес бізге жеңіске жету болды жеңіске жеттік айта кететін жайт көкпар тұңғыш рет көшпенділер ойындарының бағдарламасына еніп оның алғаш чемпионы ретінде қазақстан құрамасы тарихта қалды жеңіс құтты болсын қадірменді ұлттық спорттың өкілдері енді әлеуметтік желден көрдік білдік қазір әлеуметтік желі қарағанды қарағанда қайды жылдам білесіздер бөлісіп көрген жайымыз бар министрді байқап қалдық демек министр тарапынан да ұлттық спортқа қолдау болып тұр ғой әрине әрин, әлбетте ол кісінің тікелей қолдауымен біз делегацияны алып бардық ол кісі сол жерде көкпардың финалын басынан аяғына дейін көрді жанкүйер болды мына жерде кішкене ғана отрывогы бар енді ана жерде бәрін құшақтап қуанған эмоциясын көрсеңіз деген секілді ол кісіден бөлек жаңағы мәжіліс спикері ерлан ә, мырзаның өзі келіп ол кісі де жаңағы жанбатуды көрді ә, сол кісінің құрметіне біздің қазақтарды бірінші шығарып ойнатты деген секілді Ү -ү -ү жақсы біздің үкімет тарапынан да басшылық тарапынан да үлкен қолдаулар бар ұлттық спортқа қолдау бар әрине әрине жалпы ұйымдастыру деңгейі қалай болды түркияда өтті бұған ә, негізі бұл ең бастапқысы 2014 мың он төртінші жылы қырғызстанда басталды ғой иә әрине қырғызстанда үш мәрте өтіп төртінші мәрте түркияда өтті ұйымдастыру тарапынан енді олқылықтар жоқ емес бар ол енді келген қонақтардың жатын орындары деген секілді біз енді бәріміз ыыы ә, спортшыларды қонақ үйде жатқызамыз деп келдік і ә, контейнерде жатты контейнерден ә, жасалған енді жаңа бәрі мәселе жоқ бірақ енді біз күтпеген жағдай болды ә, спортшылардың бәрі енді оған да көңілін босатпай жатты сол жердің тамағын ішті енді біз ғана емес келген қонақтың барлығына сол бірдей жағдай жасалды жалпы түркия мемлекеттерінің ә, азаматтарында сондай бір түсінік бар олар әспеттеп сен келдің ау біз сияқты кел деп қазақы қонақжайлылық кейбір кезде ә, байқалмайды олар оларда иә біз асып ет асып ойбай аяқтарын жерге тигізбей көлігін дайындап үйдің ең мықтысын аламыз а оларда ондай мәдениет жоқ сияқты ең бастысы спорт спорт келді келдіқ жалпы ұйымдастырған ұйым мысалға дүниежүзілік ә, этноспорт конфедерациясының тарапынан mm -hmm. бұны бір нақты біздікі сияқты спорттық принцип деп қабылдаған жоқ uhum. оны бір мәдени деп қарады ма себебі әлеуметтік желіні қарасаңыздар да біздің бірде бір спортшымыз педестальда жаңағы тұғырда тұрғанын көрген жоқсыздар иә yeah. ол жерде жігіттерге жаңағы қомақты ақша тікті мәселе жоқ бірақ медалінің өзі бір біздің жүз теңгелік тиыннан шамалы үлкен медаль мхіі соның бәрін бір пакетке берді ақшасын ақша берді де қолымызды қойды жүре бер деген секілді біз енді жеңіске жеткеннен кейін педестальда тұрып үйренген халықпыз ғой сондай сондай моменттері бар жалпы ауқымды жұмыстар жасалғанды көрініп тұр неше түрлі жаңағы ә, бізге қажетті 24 төртінші жылы бұйырса өткіземіз деп отырмыз бізге иә қажетті, да? ә, қажетті конструкциялардың бәрі ыыы ә, керемет екен аттардың өзінің қораларын өздері жиналып қайтадан құрастырылатын деген сияқты алатын нәрсесі көп енді біз өткізуші мемлекет ретінде екі мың жиырма төртінші жылы нені ескеру керекпіз және нақты кім ұйымдастырады бұны мәдениет министрлігі ма нақты иә мәдениет және спорт министрлігі ұйымдастырады енді әкімдіктердің қолдауымен басқа да спонсорлардың қауымдастықтың ы ә, атсалысуымен деген секілді оны ұйымдастырамыз ел болып ұйымдастырамыз ғой жалпы ал бұл жердегі олқылықтардың бәрін біз біздің елде өтетін кезде оны ыыы ә, дұрыстап істеуіміз керек жаңағы жатын орынан бастап жуынатын сыртқа шығатын деген секілді бәрін реттеуіміз керек міндетті түрде ескеру әрине әрине қай негізі шешілген де ал ә? нақты шешілген жоқ бір екі облыстар бар енді оны басшылық тарапынан біз сұнынып жатырмыз бір екі вариант қайсысын бекітеміз оны қосымша айтатын боламыз шамамен қай қалада өтеу мүмкін енді бұл жалпы ә, табиғи мысалға тауы бар өзені бар суы бар деген жерлерде өткізсек деген жоспарымыз ал бар ол алматы ә. облысы болуы мүмкін ол жетісу облысы болуы мүмкін немесе жаңағы тарихи ғимараттар бар түркістан облысы болуы мүмкін немесе жаңа бурабой болуы мүмкін деген сияқты бізде бірнеше ұсыныстарымыз бар қайсысын бекітеміз екі мың жиырма төртінші жылдың қай айында шамамен жалпы осы қыркүйек айында деп жоспарлап отырмыз қыркүйек айында дәстүрлі түрде жақсы енді көкпарға келейікші көкпар қалай болады көкпар жағы енді бізге өте қиын болды ат жағынан мысалға жаңағы енді бізге берген аттар көңілімізге көңіліміз толмады нашар нашараттарды жаңа қазақ құрамасына беріп қойған алғаш кездесуіміз жаңағы өзбекстанмен өткен кезде бірінші кезеңнің өзі екі де бір есебімен зорға дегенде жеңіске жетіп жаңағы екінші бөлімде кішкене тактиканы өзгертіп басқаша ойын көрсетіп балдар жаңа сегіз салым салып әйтеуір жеңіске жеттік сол күннен бастап ат іздеумен болдық ол жердегі аттың бәрін бізге жаңағыдай береміз береміз деп алдайды бірақ бермейді кім алдайды сол жердегі жаңағы жергілікті бізге ат тауып беретін азаматтар болды дейді ы суретке түсеміз ол атпен суретке түсуден бірінші орын алдық бірақ ертесіне жаңағы өкінішке орай даже сол құрманбек тұрғанбек бірінші бірінші күні ойнаған аттың өзін суретке түсіріп алып оның өзін тығып тастады егесін танимыз егесінен сұрасақ атымды үйге апарып тастадым дейді ол жерде жаңағы пәленбай ат тұр оның ішінен табу алудың өзі қиын бірақ атты мен сол жерде көрдім тұрғанын балдарға айттым бұл ат осы жерде тұр атты апарған жоқ шжа кейін абылайхан нышанбек мініп шықты сол адтта сондай сондай қиындықтар болды бірақ ә, мына бағдәулет бауырымызға да рахмет ешқандай қиындыққа қарамастан ә, біз басқа жақтан ат іздедік ә, сол төңіректен кімде ат бар енді өзіміздің ел болса оңай болатын еді басқа мемлекет болса енді түркияда танысымыз жоқ тамырымыз жоқ бірақ әйтеуір ыыы мынау бізде бір чудың бір азаматы бар болатбек деген бомбей деп қоямыз енді түр і түріктің азаматы соның өзі шығып осындай менің інім барады қазір сендерге көмектеседі деп соның көлігімен келіп омар деген жігіт келіп сол алғаш бес ат таптық сол бес ат тапқанда кәдімгідей жерден жеті қоян тауып алғандай қуандық енді қуанышымызда шек бол бесеуі де жақсы ат болып шықты одан кейін барып қырғыз ағайындар біздің келісімге басында көнбей тұр біздің келісімге көнді басында біз оларға айттық олар 24 төрт атын сайлап қойған керемет аттарды біз айттық біздің мынау аттар біздің аттар болмайды біз жеребе тастайық болмаса сендердің атты 24 төрт -ті ат тізіп қойып таңдайық байқи, yani, ойын болсын ал сендер мына аттарға ойнағанмен біз мына аттармен үлкен ресеп болып кетейін деп тұр оған келіспеді соң бес атты олар келісті сенің бес атың кірсін жиырма атты жиырма атты таңдаймыз дейді мен айтамын жоқ олай болмайды мен бес атты алып келдім ол егесі саған бермейді оны. сен жиырма төрт аттың ішінен бес атыңды таңдап ал мен бес тұра бердім. содан қалғанын таңдайық десек оған да көнген жоқ сонымен әйтеуір ыіі ұйықтаған жоқпыз іздендік ыы сөйтіп стамбұлдың арғ жағынан бір басқа жерден бір ыыы аттар іздедік оның өзін барып көруге уақыт болған жоқ жаңағы телефон арқылы суреттерін көрдік ол айтты бізге енді бір жеті сегіз ат керек болып тұрған ода он тоғыз ат бар екен алсыңдар атын бәрін аласыңдар болмаса апармаймын деді е мейлі тағайынып кетпесін деп он тоғыз атын алдырдық он тоғыз аттың ішінде жетеуі шуасау әлі бас білмейді екен азанмен келіп оларды балдар мініп жаңағы ағай мынаның бәрі үйретілмеген көбісі дейді бірақ ішінен бір жеті сегізі жарады әйтеуір соның арқасында әйтеуір біздің балдар шабандоздарымыз нағыз шабандоз екенін көрсетіп азанда мініп шыққан аттармен бір сағат ішінде тез тез үйретіп аттарын сондай ойын көрсетті демек біздің шабандоздарымызға қол шапалақтап қойсақ болады ғой әрине енді бір туындайды демек сіздер ойнауға емес ат іздеуге бардыңыздар ғой жоқ бізге сол жақтан ат дайын кім айналысу керек жалпы ат берумен негізгі ол ә, ат мәселесі әуелден біз қырғыз мемлекетімен ә, келісім болған келісім қайда қалды иә ыыы ә, тікұшақпен алып барамыз деген сияқты біз аттардың бәрін баптап ыыы ә, границада дайындап отырдық сол соңғы екі күн қалған кезде ә, транспорттық жағдай соның қаражаттарына байланысты енді қаражат болғанда өздері қырғыз ә, тарапы кішкене ә, келісім шарттары өзгере бастағаннан кейін сол жердің аттарын алуға атсыз барамыз деп жоқ негізі бар ғой менде кішкене сұрақ туындайды да негізі көп жерде осыны әлеуметтік желіде де пікірімді білдіріп жүрмін осыған байланысты біздің шамамыз сонда аттарды ғой жетпей ма бізде сол мүмкіні менде соны минитлік брыастығы бар оқимын ғой енді ұлттық спортты қанша болды жүрген жалпы неге біреудің транспортына тәуелді емеспізтолық толық ақпарат беріп өтейін басында біз солай өзіміз апаратын болдық енді ат мәселесі бізде білесіздер министрлік тарапынан ұлттық құраманың міне аты деген нәрсе жоқ оны келесі жыл қолға аламыз деп біз қазір бекініп отырмыз аттың бәрін бүкіл қазақстаннан жинадық біз отыз шақты ат жинадық иә шатаспасам қырыққа жуық аттың ішінен отызын таңдадық оның ішінен он бес ат таңдадық па жақсы жақсыларын таңдап соны апаратын болып бел будық қырғыздар тарапынан бірге самолетпен ұсынайық деген ол тараптан ұсыныс келді а, өзіміз апарайық дегенде ұсыныс болғаннан кейін біз зерттедік елден ұшырайықшы деп екі компания шықты отыз атта барып әкелуіне біреуі төрт жүз алпыс мың доллар ұсынды біреуі бес жүз доллар ұсынды самолетке барып келуіне төрт жүз доллар иә енді білетін, шамамен жарты миллион доллар сұрап тұр ғой жарты миллион иә біз өзіміз барып келетін болсақ А, сіздер білесіздер біздің орталықта көкпардан бөлек он бір спорт бар иә он спорт бар а бүкіл ақшамызды ол ақшаның өзі бізде жоқ министрлік тарапынан иә оның бәрін бүкіл спорттың ақшасын көкпарға салатын болсақ қалған спорттар қалай қайда қалады жоқ ол, ол түсінікті ғой сіз басқарып отырған орталық түсінікті оның өзінің бюджеті бар жылға берілген оны сіздер ә, жан жаққа бір жылға он екі айға жеткізіп отырсыздар ол түсінікті бірақ исключение жасау болмай ма көшпенділер ойындары дейтін өзі екі жылда бір ақ рет өтетін нәрсе ғой сол тарапынан оның үстіне мемлекеттің жаңағы беделі иә беделі ғой ол мүддесі ғой біз жоқ шыны керек бар ғой сол кезде бастапқыда былай жеке сөйлесіп кезде біз қалай қазақстан қырғызстанның транспортына тәуелді болып қалдық дейтін мәселе туындайды да а ә. сонымен екі күн қалған кезде қырғызстанның өздері де талас ә, бегалиевтер ә, ыы баяндама жасады бүкіл халықе оларды жеп қоя жазады қырғыздарды қалай біз атсыз барамыз ол көкпар жарайды қойшы көкбөріге қалай біз атсыз барамыз деп шықты сосын айтты біз транспортпен келісе алмадық баратынымыз бар екен де қайтарымыз жоқ екен деген сияқты обратный билет жоқ қой қысқасы жоқ в целом сондай болып кетті бірақ біз қарсылас болсын мейлі иә көрші бауырлас мемлекетпіз бірге жүру керекпіз ондай кезде бірге жағы бір жүкті көтеруіміз керек деген сияқты түсініктер жақсы бірақ қазақстанның экономикасы атты апарып алып келуге бір исключение жасауға болмайды дегенге мен сенбеймін шыны керек мысалы біз атты апару үшін бір жыл алдын оны біз білу керек едік жалпы қанша сома тұрады қандай болады бюджетке енгізу керек бюджетке енгізіп сосын оны бүкіл бөлімдер болады ғой солардың дәлелдеп өтіп соны бөліп қою керек жоқ көшпенділер ойынының ережесі мен айтып өтейінші ережесін сол қандай спорт түрлері болады қай уақытта болады қандай программасы болады деген регламенті бір апта келді бізге олармен біз тікелей қарым қатынас мысалы министрлік атынан бірнеше рет жолдадық негізі жауапсыз көкпардың болатыны екі бастан белгілі ғой жоқ көкпар екібастан болатын болған белгілі болды бірақ енді ол көкбөріні біресе қосып біресе алып дегендей о бағдарламасы өзгеріп отырды ғой мысалы теңгелу болды жалпы да бағдарламасына оны алып тастады иә тұрақтылық ешқандай болған жоқ та біз сол мәселелердің бәрін ескере отырып алдағы жылда өзіміз енді бір жоғары деңгейде олимпиаданың деңгейінде өткізуге біз демек запас қоймадық иә былай айтқан кезде егер болып қалса бізде транс бар егер болмай қалса ақша басқа жаққа барады немесе қайтарылады түсінік болмады ғой мысалы жылқыларды апару бойынша ол болды негізінен ол жоспарда болды мысалы ол жерде спортшыларды толықтай киіндіру ә, жылқылардың арендасы деген сияқты апарып алып келу бәрі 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 бәр болды бірақ ондай иә жақсы ә, бөрі. бұл да көшпендер ойынының қатарында бар ма соңғы екі күн қалған кезде бекітілді иә yeah, соңғы басында болған жоқ сосын оның ортасына қосты сосын қайтадан алып тастады сосын қырғыз тарапынан барлық министрліктерінен министр барып сол жерге жүріп қостырды Сосын кезде көкбөрі мен көкпардың айырмашылығы не болып тұр ереже ғой ереже аа бір қазанды қазандықта ойнайды қырғыздардың ережесінде үш тайм ойнайды жиырма минуттан алпыс минут, минут. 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 Бізде, бізде, ә, екі тайм ойнайды жиырма минуттан біз мәреге ойнаймыз шеңберге қалай қазандық ойнаған әдемі ғой сіздер мысалы ыыы баяғыда жаңағы қара долларлармен салым салған ойнадық қой қазандыққол кезде мысалы біз қызығып қарайтынбыз серкені түсіріп алды ма лақтырып кетті ма айырылып қалды ма әйтеуір түк көрмейсің айтады салым дейді болды ешқандай зрелище жоқ былайша айтқанда енді қазандыққа ойнаған кезде біз енді командамен жүрміз ғой аттар мысалға біз мысалға ең мықты команда құлагермен түсіп қалдық ертесіне аттарыңа қарай алмайсың ғой жарамай ма аттың бәрі жаңағыдай он екі аттың тоғызы жарайды соққыны көп алады қазан түбіне барғаннан кейін жаңағыдай міндетті түрде барып тастай салмайсың ғой иә басып тұрасың жаңағы жұлдызхан дегендер бар басып алып екінші адам келмесе лақтырмайтындар сол кезде жаңағы неше түрлі жаңағы қорғаушылар келіп былай да соққы береді былай да соққы береді оан кейін аттың жаңағыдай қалпына келтіру қиын да атты бір аттар кейде мүлдем жарамай қалады ал мына жерге атқа өте ыңғайлы қандай ойын болса да атқа көп ауыртпашылық түспейді ертесіне кез келген ойынға атың дайын тұрады демек қырғыздарға бәрі болып тұр ғой аттар иә жоқ ол жақта енді бәрі емес просто мен да да атқа... hmm. енді екі ойынды да көрдім ғой ойнап зерттеп көрдіп енді оларда зерттеп көрсе атқа қиянат жасалмайды да мына жерде атқа жеңіл мынау енді жеке кетіп бара аттың басын іркемейсің ғой ба? апарасың таси саласың ана жерде жаңағы жеке кетіп бара жатқан міндетті түрде тоқтатасың тоқтатасың тоқ тоқ қазанға барып тірейсің ол енді елдің бәрі ақылбай нұрдәулет емес қой буллит тастап кететін ерлан жұмасаев иә <laughs> ja. жаңағы жұлдыз хандар сияқтылар бар ғой жаңағы барып екінші адамы күтіп тұратындар <laughs> ол барып тұрады іркейді ол отыз бес килограмм оны жаңағыдай кеп тұрған кезде тағы да соққы алады сонымен атқа өте ауыр шабуандоз енді бәріне көнеді шабуындоз жаңаы аяғында щитогы бар басқасы бар енді бәріне л шабандозға да қиын жалпы көкпарда ойнайтындар қазір кім қазақтар қырғыздар бізде кеше көкпарға жеті ә, мемлекет қатысты мысалы ә көкбөріге төрт мемлекет еді демек көкбөріні қалайтындар өт өп кейін ең соңғы неде yeah, өзбекстан болып бесінші болып өзбекстан кірді мысалға жоқ ә бұрын барлығы осы қазандықта ойнайтын еді ғой ол кезде альтернатива болған жоқ басқа ереже жоқ бүкіл қазандықта ойнайды таңдау жоқ содан кейін барлығы ойнауға мәжбүр болды ыыы азия чемпионатында мәселен бәрі қазандыққа ойнады деген сияқты біздің елде өткен екі мың ең алғаш муляж Ә, мәре деген сияқты дүниелер пайда болы бәрібар қиналады қазанықа сала алмайды өзбекстанның болсын тәжікстанның болсын моңғолияның болсын қазандыққа барғаннан кейін сасып болады қалай лақтыратынын әдісін білмейді қазандыққа салып лақтыратын қырғызстаннеізі нұреке мынандай нәрсе салған оңай қазандықтың енді бағанада айтып жатыр ғой зрелище жақсы деп шынымен де жалпы кез спортта негізгі спорттық философия деген болу керек та ыіі жеңу үшін жеңілу үшін деген сияқты сол үшін мына қазандықты атқа адамға зиянсыз етіп бір істеуге болмайды ма жоқ есерде покрышкаға ойнап шықтық қой жаңағыиә л кезде қараңызшы цементпен қатырып тастайды иә ол енді шынында да атқа зиян енді обал жоқ ол жерде анау бағанағы сіз айтқан ыыы иә гел жұмсақ қылып бірдеңе істеуге болады ғой ол жылжып кетпей ма ол жылжымайды п кетпй ма жылжымайды мхм жылжымайды қатырып қойса болады болады әрине бола ма болмай ма сона сосын мынаны қараңызшы зерттелуі тиіс дүне шығар бәлкім иә зерттелу керек түбі бір түбі бір екеуінің екеуі де бар ойлаңызшы бір бокстың өзінде екі елде екі ереже болады болмайды ғой бұл халықаралық дәрежеге көтердік па көк бар да көк көкбөріміз да екеуі бірдей демек көк көкпарда жүрген барлық мемлекеттер өзара бір ымыраға келе алмай жатыр ғой әлде де иә жоқ негізі мынадй нәрсе қараңызшы көк бар деген бұл қазақ пен қырғыздың дамытатын дүниесі оны біраз болды айтып жүргенімізге ол қазақ пен қырғыз сияқты көкпарға қызығатын ұлт жоқ шыны керек ә, өзбектерде қазір жақсы шоғып жатыр бірақ олар жаппай көкпардың өзін енді енді дамытып жатыр ат сатып алып жатыр үлкен салымдар тігіп жатыр деген сияқты оның өзінде ііі ә, өзбек палуандары жиналған көкпарға құрмаш сияқты біздің бір үш төрт жігіт барады да қырып кетеді ғой былайша айтқан кезде қазақтардың қырғыздардың деңгейі өсіп кеткен палуандардың деңгейі өсіп кеткен аттардың деңгейі өсіп кеткен бізде басқа ұлттармен салыстырған кезде сондықтан қазір көкпарды халықаралық аренаға шығаратын қазақ пен қырғыз ғана деп айтып жүргеніміз осы көкпар айтылған кезде қазақ пен қырғыз екеуі қатар айтылады Олды енді қайырхан қараңызшы ендіиәерее қырғыз... yeah, қаз біз жер көкпар дейміз екі мың он жетінші жылдан бастап басталған нәрсе ғой екі мың жылы ең алғаш қазақстанда қазақстан чемпионаты басталды рек иә сол кезде біз қазандықтан ойнап бастадық екі мың он алты ең соңғы чемпионат талдықорғанда өтті екі мың он жетідегі чемпионатта біз жер көкпарға ойнадық алматыда болды ә, одан бері жерге ойнап келе жатырмыз осы екі мың он жетіден бастап дау туындап бастады негізі қырғыздың да бабалары қазақтың да бабалары ешқайсында қазандық болған жоқ барлығымыз шапанға шаптық барлығымыз қамшыға шаптық деген сияқты бәріміз мәреге жерге шаптық деген сияқты бірақ ә, бұл жерде мынандай нәрсе бар да қазандық қайдан шықты қазандық кезінде осы қазақ қырғыздың білгірлерінің арасында жиналып сол тоқсаныншы жылдары жазылды ғой деймін нұреке шадаспасам иә тоқсналты тоқсан алтыда сіздің әкеңіз бар нәби ақсақал момынов нұрмахан марқұм жолдас әкеңіз бар о ә, бастан бұл қазандыққа қарсыді. қарсы едін мет... қарсы ма қарсы болып иә бұны кіргізбей ыто әйтеуір осы қазақ қырғыздың бір жиынында бұл қолданылған нәрсе ғой иә ең алғаш ә? енді қолданылды ғой енді бар жарайды бар екен енді бұны өзара ымыраға келе аламыз ба қырғызстанмен бұйырса алдағы уақытты еншішікте біз олармен қазір енді байланыс жасадық қой бұл күнге дейін екі мың он жетіден бері қазақ пен қырғыз көкпар тартпаған әлі соны біз енді ворота деймі ма ворота енді ашылды кеше жас ұлттық құрамамыз туркияда ойнады ә, оның алдында жаңағы ардагерлерімізді жібердік олардың ардагерлерін бері шақырдық деген секілді енді енді қазір қайта байланысты қалпына келтіріп ватырмыз алдағы уақытта болып қалар жақсы иә ат іздедік деді барып тұрып ол енді көкпар шабатын жігіттер иә мысалы ыыы дайындалу керек демалу керек морально психологический жаңағы дайындықтар болу керек жоқ олар барады да ат іздейді екен сонда мысалы біздіңықты көкпаршыіздің тренерлермен біздің тарап іздеді ғой оны шатсырмай спортшылар демалды ол жердемәсел шабуын спортшылар контейнерде жатып демалды құрмаштан сұрайық та иә ал енді сол құрмашқа жете алмай жатырмын ғой құрманбек тұрғанбек деп талай естігенбіз ғой енді қайырхандардың аузынан мықты комментаторлардың дауысынан сіздің құлағымызға сіңіп қалған есіміңіз ғой сіз ғасыр ойыншысы атандыңыз иә қалай болды сіздің соңғы шешуші салған голыңыз немен Джо... салды дейді ғой иә ол ғасыр ойыншысының дүниежүзілік үшінші дүниежүзілік көшпендлер ойында екі мың он сегізде ортақ жеңіс қазақ пен айтып жатыр ғой екі мың он жетіден бастап ойнамаған деп тарихи сәт болды десек те де болады басқа елде басқа елдің төрешісі соны негізі көп күтті жанкүйерлер де көп күтті аллаға шүкір 4 үш төрт ай көлемінде жаттығу жасап барып елдің үмітін ақтадық деп ойлаймыз жана айтып жатыр ғой ба. ат болды рас атына шар болды үміт ақтамады бірақ біздің ә, команданың жігіттері жаңағы жаттығушылардың еңбектері барлығы елдің үмітін ақтады деп ойлаймыз қалайда ы ә, жеңіске жету болды біздің мақсатымыз солай өнер ә, көрсетіп жеңіске жет мысалға жүз алпыс па жүз жетпіс па ат тұр ол оның ішінде небір аттар бар өмірімізде көрмеген ат сол жерден көрдік жаңағы ешектен есектен сәл үлкен аттар да болады екен соның ішінен жаңағыдай теріп теріп алған иеленіп алған одан қалғаны жаңа бізге сіздерге өзбекстанға моңғолияға бұйырды құрманбек енді дәл осындай мықты дайындығы жоқ аттармен көкпар шаптыңыздар бұл жерде сіздерге көмектескен не жалпы ыыы ә, қандай тактикамен ойнадыңыздар жалпы көкпардың ә, тактикасы туралы айтып беріңізші бұл жерде енді басты мәселе ііі ә, көрдік бізге деген қалай талпынып жатқан жаңағы жаттықтырушыларымыз осы нұрдәулет ағаларымыз жңа сәбит ағаларымыз ұйықтамай түнімен бізге ат іздеп жүрген сосын бір күн бұрын ыыы ә, жаңағындай финалға настрой ұстады кәдімгі жігерлі сөздерін айтып мына жақтан жанкүйерлеріміздің ыстық ықыластары бізге білініп жатты сосын басты мәселе еліміздің намысы сол балалар бір үйдүн баласындай болып шапты ол жерде қолунат серке тиген кезде тастамады короче құласа да басқа не қылса да барлық өнерлерін салды балалар тактикан қойған мына кісі ғой ауызбіршіліктің арқасында жеңіске жеттік десек өзбекстанмен ойнап жатырмыз сонда жаңағы бірінші кезеңде жаңағы екі бір болып зорға жеңдік қой бұлар жаңағы күшке салып басып алып сүйрелеп жаңағы додамен барады да анау өзбекстан палуандарың бәрі қолы күштікен тұстамаса жібермейді ол бұл байқұстар жаңағы белі де слабый аттарын үзіп кете алмайды не бөлейтін ат та жоқ оның жаңағы сомын бірінші тайм бітті соны балдарды жинап алып айтамын да е көк серкен ағаннан деймін жаңағы біздің теріс мәреге қарай шабыңдар неге дейді ғой е анау аттар шапайды екен ішіне разгналып алыңдар деймін ғой жаңағы шауып сол күйінде барып тастаңдар түссе түсе түспесе қойды деп сол тактикамыз іске асты балдар мына жаққа шығып алады да жаңағы әбден шаптырып алады ананы ол бір шапса қатты шабады екен енді жаңағы тоқтамай соғ ұсап сонымен жаңа біздің мәреге қарай анау өзбекстандықтар жаңаы біздің мәре жақта тұрады қорғаймыз деп олардың да атары д сауситын ғой неміз жаңағы біздің мен тебеден аттар ғой біздің аттар жаңағы белсепеті қатты айдап келіп озып кетесің соға ұсап озып кетіп тастап озып кетіп тастап сегіз салым салдық содан кейін сол тактиканы тактикамыз іске асты енді көріп тұр додамен бара алмайсың ана муляж деген өзі төрт жағында да ұстай беруге болады ал қыыздарме қандай тактика қолдандыңыз қырғызстанмен енді біз енді сәл неден ұтылдық жаңағы старт дейміз ғой старттан шауып шығу жағн біздің ережеде мысалға біздің төрешілік жағы өте таза бізде мысалға қапталдағы төрешілер жалау көтермейінше біздің шабуындызлар шауып шықпайды а ол жерде жаңағыдай ондай не болған жоқ ыы қапталдағы төреші венгриядан болды оның өзінің аты жоқ жерде тұрды ол ол оның төреші екенін кейін білдік ойын біткеннен кейін сонда жаңағы олардың әдеттері қырғызстанның жаңағы серкені алып келе кезде шауып ышып кете береді біздің балдар жаңағы қарап тұрып қалды екі моментті сөйтіп жіберіп қойдық қой біз содан кейін балдарды оятып аналар жүрсе жүріңдер деп сол кезде барып кішкене сол сол кезде бір қателік жіберді халықаралық дәрежеде қазақ пен қырғыздың ойынын төрелік ететін төрешілер жоқ қазақстан мен қырғызстанның өзінде бар бізде төрешілер бар қазақстанда да қырғызстанда да деңгейлері жететін төрелік ету ал шетелде мейлі өзбекстан болсын мейлі түркия болсын мейлі басқа болсын, болсын, болсын дәл осы екі елдің ойынын төрелік ететіндей деңгейі бар төреші жоқ әлі енді қазақ қырғыз деп айтып отырмыз ғой 2018 мың он сегізінші жылы өткен үшінші дүниежүзілік көшпенділер ойындарында еліміз жалпы командалық есепте екінші орын алғанымен көкпаршыларымыздың төңірегінде шыққан шу қоғамды біраз дүрліктерді оны білесіздер ғой енді бейне материал дәл қазір көріп алайық одан кейін әңгімемізді жалғастырамыз қырғыз жерінде өткен көкпарда қазақ ойыншылары өзбек жігіттерінен жеңілді бұл 2018 жылдағы қазақ қоғамында талқыланған ең үлкен дауларының бірі сол кездегі ұлттық спорт қауымдастығының басшылығын сынға алған адамда қисап болмады өзбекстан көкпар ойнаған емес көкбөрі өмір ойнаған емес қантип ұтылып барасыңар еліңерге қайсы бетіңер барасыңар бұл жеңіліске қайғырған қазақтан көре қырғыздың қарасы көп болды ойын таза болған жоқ қазақ туғандар жеңіліп беріп қойды себебі нақты емес бірақ бір жыл алтын астанада өткен финалдағы жеңіліске есе қайтаруды ойлаған болуы керек әйтеуір кездеспес үшін әдейі жеңілді арғымақ атсыз келді жастарды жібере салды менсінбеді деп те сынады ел қазақ менен қырғыздың ойынын күтіп жатышат да hmm. элдің баары ошоған келедт ұлттық спорттың басшылығы жарыстан кейін бір апта өткен соң ғана бұл нүктесін қойды көптің алдына шығып сөйлеген бекболат қанайұлы арғымақты дайындау қырғыздың мойында болғанын ал жастардың жарысқа баруын тәжірибе жинасын дегеніміз болды ұтыс бар жерде 30 болады трагедия жасап керек емес деді соңы жанжалға ұласқан үшінші дүниежүзілік көшпенділер ойынында қазақстан құрамасы жалпы есепте екінші орында аяқтаған еді ұят ғой иә 2018 жыл 2016 жыл жалпы көшпенділер ойындарына дейтін ә, ған, бізде жалпы Үшінде, осы нұреке осы көкпардың ішінде жалпы сіздердің араларыңызда жүріп біраз материал жасап аттар туралы адам туралы да директ фильмдер түсіріп жүрміз ғой көкпардың қызығы енді қызық енді шынымен ішінде жүрсең көп нәрсені білуге болады деген сияқты бірақ бір адам баласына жалпы біздің қазаққа бір керек емес интригаларда ішінде жүреді осы 2018 де 2016 мың да бүкіл елдің дауырққаны біздің көкпаршыларды шабандоздарды атбегілерді айыптады олардың дым кінәсі жоқ қой негізі ол жерде шынында да олар ойнайды ойнау керек болса ойнамау керек болса ойнамайды қысқасы сондай болды құрбаны болып кетті да бір интриганың анау мейлі ол билік болсын мейлі ол басқа кісілер болсын әйтеуір адамдардың арасында бір құрбан болып кетті ватсаптағы дауыстар жүрді ғой ертең жеңіліп қалыңдар үшт төртпен еңл иә ол неше түрлі нәрселер шықты сонымен қысқасы сол бір интригалардың құрбаны болып кетті оны жасыратын ештеңесі жоқ бірақ сол кездегі дау дамайлар осы қазақ пен қырғыздың арасын бөліп тастады енді біз неге бұл материалды қайта көрсетіп отырмыз енді бұл ұлттық спорттың төңірегінде жүрген барлық ақпараттар енді біз ұлттық спортқа жастарды тарту керек біз өйткені барлық спортта біздің жастарымыздың үлес саны өте көп ұлттық спортқа да солай болуы тиіс жастарды ұлттық спортқа тарту үшін біз ұ бұл, бұл спорт түрін үлгі ретінде көрсету керекпіз қазіргі ұлттық спортта дау дамай бар ма жоқ па қазіргі ұлттық спортта енді қазір ұлттық спорт дегенге көрермендердің бәрі көкпар деп ә, не істеу қабылдайды иә ол жерде бәйге де бар жамбату да бар т спортыбар спорт мысалға жүз пайыз деп алатын болсақ ат спорты соның қырық пайызы ғана құрайды қалған алпыс пайызы бізде тоғы малағымыз бар асық атуымыз бар күресіміз бар жекпе жегіміз бар басқасы бар деген секілді құсбегіліміз бар деген секілді бізге келген жеме жем келгендегі бір шешілмей тұрған сұрақ жоқ х ешқандай шешілмей тұрған сұрақтың барлығы дерлік ол халықаралық арена мысалға биылдың өзінде біз тоғыз құмалақтан асық атудан қазақ күресінен ә, және дәстүрлі садақ атудан әлем кубогын өткіздік алдағы уақытта азия чемпионаты өткіземіз тоғызқұмалақтан ақтөбеде әлем чемпионаты өтеді деген секілді қазақ күресінен әлем чемпионаты өтеді құсбегіліктен тұңғыш рет әлем чемпионаты өтейін деп жатыр деген сияқты Үху. біз барынша қазір мемлекет тарапынан сол халықаралық аренаға кішкене жағдай жасалыпжатырмыз неге дейсіз ғой өйткені біз іште жүре берсек ол дамымаймыз іште егер біз халықаралық аренаны дұрыстап қойып алсақ іш өзі автоматически дамиды ол олай дейтінім мысалға жаттықтырушылардың айлығы бар көп айлықтар жетпіс мың теңге немесе жақсы жүз мың теңге деп айлайық жүз пайыз есеппен ол жүз пайыз жүз мың теңгемен қазіргі таңда өмір сүру өте қиын Үху. тренерге мотивация болу үшін оған надбавкілер керек әрине а біз ұлттық спорттың ғана зарплатасын көбейт деген нәрсені істей алмаймыз министрлік тарапынан мұхаммеджан бауырымыз да менің сөзімді қуаттап жіберер өйткені қазақстан территориясында ресми 115 спорт түрі танылған спорттық тізілімде бейресми жүз жетпіс спорт түрға дейін бізде дамытып жатырмыз бәріне жағдай жасайтын болсақ соның бәрін айлығын көбейтуіміз керек ол мүмкін емес нәрсе сол себептен халықаралық жарыстарды өткізген сайын спортшылардың біздің жеңіске жеткен сайын біздің жаттықтырушыларымыздың айлығы көбейеді мысалға республика көлемінде нұрекеңнің баласы 10 чемпион болса 15% бес пайыз ғана яғни бір баласы чемпион болса келесі чемпионатқа дейін бұл кісінің жүз зарплатасы жүз он болады азия чемпионаты болса бұл кісінікі отыз кетеді әлем чемпионаты болса алпыс пайызға кетеді деген сияқты ол бір баласы орындаса екі баласы орындаса сіз есептей беріңіз екі жүз мың үш баласы үш жүз мыңға дейін кете береді бұл кісіге мотивация м потому что бұл кісінің жаңағы одандай қызығушылығы баланы тәрбиелеуге тактикалары оянады жаттықтырушыларға жаттықтырушыларға ғана Үху. а жаттықтырушыдан бөлек ол спорттық мекеменің де мысалы директордан бастап бухгалтеріне шейін барлығының айлықтарына үстемақы қосылады бір спортшының ә, несіне байланысты жаңағы результатына байланысты нәтижесіне байланысты сол себептен біз бірінші кезекте халықаралық деп қойдық халықаралық қазірдің өзінде қаншама мысалға ә, құсбегіліктің өзінде әлем чемпионаты өткіземіз деп жатқан кеше солтүстіктен біздің екі жаттықтырушымызға бөлім ашыпты деген секілді өйткені не үшін ашады ол халықаралықта бұның баласы орын алып келген жағдайда мекеменің айлығын көбейтуге ол заң жүзінде жүзеге асыратын нәрсе егер бала чемпион болып келсе біз мысалы спорттық ұйым жаттықтырушының немесе әдіскерлердің зарплатасын көбейтпеуге біздің құқығымыз жоқ Үху. заң аясында солай жасайтын деген секілді жақсы ұлттық спорт дамып жатыр жоқ негізі ұлттық спорттың екі жағын бірдей алып жүру керек ага. бүгінде жақсылығы жамандығы бар ұлттық спорттың деңгейін бізде көтеріп берген нәрсе ол қазақ күресі қазақстан барысы содан кейін қазақ күресінен әлем чемпионаттарының еуропа чемпионаттарына азия чемпионаттарының тұрақты өтуі спортты дамытудағы біздің ұлттық мәдениетіміз қоса дамиды тіліміз қоса дамиды оның yeah. куәсі болдым ә, мәселен 2018 мың жылы польшада еуропа чемпионатына мен қатыстым азия чемпионатына қатыстым қазақ күресінен қатысқанда енді күрескен ә, жоқпын бірақ журналист болып барып келдім ә, сол кезде қазақ күресінің бір ерекшелігі бізде кәдімгі өзіміздің дәстүр бойынша жалаң аяқ күресеміз бірінші екінші і ә, ковер деп айтпайды кілем дейді барлығы бұл екі сосын ііі ә, дзюдодағыдай хаджми вадзари ипон деген секілді жапонның тілімен сөйлейміз ғой біздюо сол yeah, да. секілді еуропалықтар бүкіл әлем қазақ тілімен сөйлейді қазақ күресінде қалай тоқта баста бүк жартылай жамбас деп бар иә таза деп кәдімгі сөйтіп айтады тоқта дейтінді француз түсінеді баста дегенді ағылшын түсінеді және олардың бапкерлері айтады мен сол кезде тедд ринер дейтін әлем чемпионатын тоғыз рет ұтқан олимпиаданың бірнеше дүркін чемпионы болған дзюдодан даңқты палуан бар бүкіл әлем жақсы білетін сол теди алғашқы жаттықтырушысы енді дзюдодан жасарын жасап тастады ғой қазақ күресіне балалар дайындап жатыр екен мені қуантты демек қазақ күресіне дейтін ә, жоғары. оның негізгі себебі не ең біріншісі жүлде қоры сосын дәл мынандай ыыы ә, жалақылар ал ұлттық спорттар жоқ қой ұлттық спорттың ішінде ә, ат спортында жоқ чемпионатта нұрекеңдер мәселен алса алды алмаса алмады оған дейін министрлік тарапынан болсын қауымдастық тарапынан болсын мынандай ә, ақталу болды егер ә, чемпионатқа біз ақшаны тігуді міндеттелмейміз ә, бокста күресте ешқандай чемпионатта ақша жоқ қой деген сияқты бірақ олардың ұлттық құраманың мүшесі болсаң облыстық құраманың мүшесі болсаң оларға арнайы жалақы төленеді және ол үлкен суммада кәдімгі ә, елдегі ортақша жалақы жоғары жалақы төменгі жалақы дейтін бүкіл нормативтер орындалып қойған олимпиадалық спорт түрлерінде біз ұлттық спортты олимпиадалық спорт түрлерінен де бұқаралық спорт түрлерінен де бөлек алып қарауымыз керек Үху. сонда біздің ұлттық спорттың деңгейі артады міне ә, нұрекеңдер мысалы қазақстан чемпионатында ұтса ә, бірінші орын алса онда да бірінші орын алса бір миллион теңге ала ма алмайы ма ол да жоқ кейде ндс деп он процент ұстап қалатыны бар сонда бір миллион теңгені 12 балаға 12 аттың егесіне он екі ә, сол атқа қарайтын yeah. ат және команданың жаттықтырушыларына блген кезе тамағың трансферің иә yeah, шопырларың бар ана жерде тамақ бар басқаң бар енді жақсы об спорт көтеріп отрқан шығар бірақ Қеліп келіп келіп күннен күнге қазір заман талаптарына сәйкес ереже де өзгеріп жатыр ыыы ә, жаңағы нормаларға да өзгерістер енгізіп жатыр ұлттық спортты қазір ә, ассоциацияда жаңа басшылық келді осындай спортшылардың ыыы ә, деңгейін әрі қарай мысалы төмендетпей әрі қарай жоғары үшін яғни материалдық х көмек көрсету ә, нормативтік заңдама сәйкес ә, бәрін қолдауға қазір қарастырып жатырық жақсы алдағы уақытта иә осы мысалы қашан көре аламыз мәке мысалы бізде қазір жазайықшы емпионатта олимпиада... он миллион теңге жүлде алатын болды деп иә олимпиада чемпиондарының деңгейіндей ұлттық спортымыздың спортшыларының деңгейін көтеруге дең. алдағы уақытта барлық күш жігерімізді салып сондай бір ұр� мақтан тұтатындай яғни yani, ол мақтан тұтатын оонда қаражат жағынан көмектесуге қарастырамыз оны жарайды қазақ күресін мақтадық қой қазақ күресі дамып жатыр қазақстан сияқты қылыпше бұған ораламыз қазір енді ат спортына байланысты құрманбек соншалықты жағдай қиын ба жағдайың қалай айлығың неше соны айтшы мақұл шүкір аллаға шүкір мен әулие ата клубынан жүз мың теңге айлық аламын жүз мың теңге айлық аласыз облыстан тағы не аласың осы екі ай көлемінде болды биыл осы үшінші айға кетіп бара жатыр алла қаласа ал ұлттық құрамамүесін ә, иә мүшесі ретінде ол жерден жүз мың теңге айлық аламын екі жүз мың теңге иә одан бөлек енді өзіміз көкпаршы болғандықтан біз жаппай көкпар дегенде не о, бар, жаппай да айтпай ақ қойшы оны халықтың ақшсы ғой халық бата ретінде не, жаппай көкпар ұйымдастыр деенсияқты мысалы бүгінгі таңда таз төбет ұлттық құндылықын қазір кіргізіп жатырмыз ыыы барлық министрліктермен бірге жұмыс жасалып жатыр яғни біздің ұлттық құндылық субсидия сияқты барлығы мемлекет тарапынан қолдау болады сол сияқты біз поэтапно бәрі мысалы кезең кезеңмен бәрі Ұғ бірден алып қазақтар бір нәрсені нақты білмесе одан кейін оның қашан орындалатынын білмесе бұйыртса деп айтады деген бұйыртса дейік иәо ашығын айту керекосы ә... шынымен бақдәулет сабитов мырза осы ұлттық спорт орталығына директор болып келді ғой сол кезде ыыы былайша айтқан кезде шоковый состояние болған ғой ұлттық құраманың балдары зарплата алмайды деген биыл бірінші рет қазақстан тарихында, тарихында көкпардан ұлттық құраманың жігіттері айлық алып отырғаны алғаш рет биыл олып ыр биыл ғана ма оған дейін yeah, жүз мыңмен жүрдім десейші бізе мен де болдым ғо ой ұлттық құрамад бірақ көк тиынаған емеспіз әншейін бесплатно жаттық қой жоқ <laughs> жігіттерге жалпы биылға бізде уже бюджет бекітіліп қойған содан он екі балуанға жаңа нөл бес ставкаден біз зарплата қойдық бірақ жігіттерге уәде бердік көшпенділер ойынын ұтасыңдар жиырма үшінші жылдан бастап бір ставка аласыңдар ол жерде жүз мың алмайды уже екі жүз мың алады ол уәде уәде біз министрлік тарапынан да қолдау табылып отыр <пас repaired> келесі жылы көкпаршылардан <пас> <пас> бөлек бізде қазақ күресінің құрамасы бар иә yeah. бір тоғыз бала олар да бір ставкадан алып жатыр жекпе жек деген спорт түрнен төрт бала алып жатыр тоғызқұмалағымыздан бес алты бала алып жатыр деген секілді ол жай жай қазір, қазір мысалы асық атуымыз құсбегініміз қандай спорт түріміз әлемдік деңгейде орын ала бастайды біз соның бәрін министрдің қолдауымен әрине жалақы отырғызып жатырмыз айтпақшы көшпенділер ойындарында ұтып келген балаларға сыйақы бар ма сыйақы біз ертең жиырма бесінші ә, республика күніне қарай біз не береміз деп жатырмыз сыйақы бересіз ы енді осы қауымдастықты бөлек демей ұлттық ат спорт орталығы бөлек демей барлығын бір бір жүйеге орайластырсақ болмай ма жоқ осылай Жо, бола беру керек ол негізі ә, спортты дамыту үшін бұл нәрсе керек керек федерация ә? ассоциация қауымдастық деген дүниелер бұлар ұлттық спортты жалпы спортты дамытудың нақты тетіктері емес Үху. бұны дамытатын мемлекеттік органдар мемлекеттік органның өкілдері міне министерстводан мәкен келіп отыр міне бәкең ұлттық ат спорты ол да министрліктің жанынан құрылған ұйым деген сияқты ал федерациялар олар былайша айтқан кезде демеушілер ғой барлық федерация ол демеуші олар екі ортада жүріп мемлекеттен самыр қазынадан ақша алып спортшыларға құяды демеушілерден ақша алып спортшыларға құяды қорлардан ақша алып спортшыларға құяды деген сияқты оның мақсаты сол біз федерацияға көп нәрсе жүктеуге болмайды студиямызда отырған тағы бір топ ұлттық спорттың жанашырлары ұлттық спорттың спортшылары жаттықтырушылары бар микрофон алайықшы жалпы тоғыз бойынша бүгінгі жағдай қалай тоғыз жастардың көзқарасы қалай енді сіз былай қарап тұрсаңыз бірінші екінші және үшінші көшпенділер ойындарында ыы ә, бағдарламада тоғыз қорбо атауымен тоғызқұмалақ болды ә, осы жылы өкінішке орай түркияда 44 төрт спорт түрінен он ә, бес түрі ғана қалып ішінде зияткерлік ойындар алып тастады мхм mm -hmm. себебі ол енді менің ойымша ұйымдастырушылар сол көрсетілім ретінде қосқанымен енді андай ә, өзіңіз білесіздер зияткерлік ойын болғандықтан шахмат болсын ол көпшілікке ол аса сәнді емес иә yeah. ойнап жүрген адамдарға соны тоғызқұмалақтың ережесін білетіндерге ол өте қызықты өйткені ол жерде ой күресі жаңағы былайша айтқанша ой соғысы жүреді екі қарсыластың арасында осы mm -hmm. алып тасталынды енді болашақта 2024 жылы көшпенділер ойын бағдарламасына енеді деп сенеміз оны министрліктің өкілі мұхамеджан мырза айтты енетіні туралы зияткерлік ойындардың қатарының ішінен м ал жалпы енді өздеріңіз білесіздер өткен жылы ақтөбеде азия чемпионаты өтті ол мына пандемиядан кейін біраз қиыншылықтар туындады ірі халықаралық жарыстар тоқтатылды азия әлем чемпионаты бірнеше рет шегерілді біз онлайн форматта жарыстарды өткізіп жүрдік біздің спортшыларымыз қазір әлемде ең үздіктердің бірі мысалы біздің негізгі қарсыластарымыз сол қырғызстан республикасының мхм mm -hmm. жаңағыда ұлттық ойындарды жалпы айтқанда ә, қырғыз көшлес ағайын бауырларымызбен бірге көп ұлттық ойындарымызды ә, бөліп келеміз деп айтты бөлгенімен бірақ ортақ өткені біз көшпенділерден қалған ойынымыз ата бабамыздан кейбір спорт түрлерінде ерекшеліктер бар бізде тоғызқұмалақта ережесі бір ә, бөлініс жоқ тақтамыз да ортақ қазаны да ә, және -де, де қазақ күресінде айтқандай бүкіл әлем ережесін жаңағы тұр баста дегенде қазақша айтса тоғызқұмалақты да әлемде ағылшындар болсын колумбиялықтар болсын ә, швейцарлықтар болсын немістер болсын олар тұздықты тұздық дейді мхм құмалақты құмалақ дейді енді қазір құмалақ деген сөзге көп мән бөлініп келеді әлемде жалпы лингвистардың аудармасы бойынша құмалақ деген тас дөңгелек шар деген мағынаны білді сондықтан құмалақтың сол дұрыс атауы ол ағы, шар дөңгелек тас деген Құхы. енді бүкіл әлемді тоғыз құмалақ деп сөйлетіп қойған тоғыз құмалақ ойынның шеберлеріне бір қошеметтеп қояйықшы иә yeah, Е, ұлттық спорт ол ел намысы ұлт қуаты ұлттық спорт дегенде қазақ күресі көкпар мен бәйгеден әрі аса алмауымыз оның өзі еліміздің кейбір аймақтарында ғана дамығаны жиі айтамыз бұл насихат жұмысының аздығы ма әлде жастарға төл спортымыз мүлдем қызықсыз ба жарнамадан кейін жалғастырамыз бізбен бірге болыңыз сля жоқ біздің қолдағы шаруа емес қой оған ешкім қызықпайтын заман болып қалды ғой мен асық атуды екі мың он алтыншы жылдан бастап ойнадым осы ол кездегі чемпионат пен қазіргі чемпионат салыстыра алмайсың өрлеу бар и күледі адам асы ойнап келдің ба иә жоқ болса мысалы осы жерде студияда адам да жиналмайтын еді ұлттық спортта жоспарларымыз анық оның бәрін жасаймыз сын мен түзелмейді сіздің айтып отқандарыңыз орынды осының бәріне жанымыз ашқа соң келіп тұрмыз ғой теңг елу деп жатырмыз насихат аз бұның бәрі жаңа спорт түрлері көкпар жағында бізге өте қиын болды жарты миллион доллар сұрап тұр ғой бірақ исключение жасауға болмайд ма соққыны көп алады морально психологически ертесінде аттарыңа қарайлмайсың ғой қазақ пен қырғыз сияқты көкпарға қызығатын ұлт жоқ жеңіске жету болды біздің мақсатымыз өмірімізде көрмеген атты сол жерден көрдік қазақ пен қырғыз көкпар тартпаған әлі дәл осы екі елдің ойынын төрелік ететіндей деңгейі бар төреші жоқ әлі нашар жаңағы қазақ құрамасына беріп қойған екі мың он жетіден бастап ойнамаған деп ә, тарихи сәт болды десек те болады Қазір заман талаптарына сәйкес ереже де өзгеріп жатыр енді болашақта 2024 мың жиырма төртінші жылы көшпенділер ойыны бағдарламасына енеді деп суретке түсуден бірінші орын алдық ұят болды бұл жол ел арнада жаңа қадам біз жалғастырамыз ұлт ойындары ертеден ақ этнографиялық әдет ғұрыппен бірге дамып жетіліп бүгінге жетті ұлттық спорт түрлері қандай спортшыларымыздан кімдерді халық таниды материалдан көрейік ұлттық спорттың қай түріне жан керіміз? енді ер жігіт болған соң қазақы күрес сосын ат ойындарына жақсы аса қатты ұлттық спорттан көрмейміз ете қызықпаймыз бай? қызық ба қызықпаймыз дегенде ондай көп ауқымды емес та ол и бізге он жетпейді мысалы социальный сеттерде біз көрмейміз оны андай маркетинг жоқ деп ойлаймын көкпардың <тас> тек бір қоғамда талқынады сыртқа шықпайды деп ойлаймын оларға көп мысалы уақыт бөлмеу жастары насихаттамау мысалы телевизор болсын интернеттік желіде мысалы көбірек сондайлар насихаттаса <тас> <тас> енд қазір жастардың мысалы сәуиясі сашық мысалы соларға ұмтылып үйренуге талпынады деген ойдамын біздің ұлттық спорттың қай түріне жанкүйерсіз әрине бәріне де жанкүйермін қазақ күресі бар тоғыз құмалақ бар бәйге бар қай түрін өзіңіз сүйіп көресіз мен ба иә тоғыз құмалақ үзбей көресіз иә үзбей көремін кімдерді танисыз оны айтпай ақ қояйын мысалы бәйге дегенде мен көрмеппін мысалы условия же. условиялар иә мысалы рекламаларын көрмеппін болмаған мысалы менсінбейтін сияқты қазақтар өзінің спорттарын есін көп қарамай жылқымен ойнай алатын ұлттық спорттардың барлығы ұнайды ат спорты ат спорты иә спортшыларды танимыз ба біздің жоқ қайсысын әсіресе көп қараймыз Со күрес Кім кімді танимыз кімді таниыз со бейбіт ұстаев көкпар көреміз ба шын жігіттер шын айтайық көкпар көреміз ба жоқ па көреміз бірақ енді кім кім ойнаанн былай ұлттық спорт түрлерін көреміз ба жоқ көкпар көреміз арасында қазақша күрес көремір кімдерді танимыз көкпардан көрмеймін просто біледі әулие ата ау әулие ата командаа көкпарах күрес асық ойнау деген сияқтсндай көреміз ба жанкүйерміз ба жоқ ондай емес көкпар күрес қазақша тағы андай асық ату жалпы жанкүйерміз ба ұлттық спортқа шынымды айтайын онша қатты қарамайды екенмін ондай Жан... мектептен бастап мен ойымша оны енгізу керек та қазір мысалы мектептерде біз ешкім ұлттық ойын жаңағы асық ату болсын ойнамайды қызығушылық болу үшін ол бала жастан бала кезден бастап оның бәрін дәріптеу керек көрсету керек деп ойлаймын сол корей корей көреміз қандай түрін көреміз қазақша жүгіресіз тек қана ма әзірше иә кімдері танимыз ей уақытым жоқ еді айып етпеші мен ұлттық спортқа осылай уақыт жоқ ұлттық спортқа уақыт жоқ неге қазақтың өзі өзінің ұлттық дүниесіне құлықсыз неге қызықпай? насихат жоқ қой бізде қазіргі таңда мысалы мен балам ә, балабақшасына барады иә yeah. сонда асық ойнауды үйретеді қазір х uh -huh. асық ойнауды үйретіп жатыр ә, мектеп бағдарламасына біз осы екі, екі жыл болды мектеп бағдарламасына элементтері бар спорт түрлерін қазір ми, министерство арқылы барлық ә, кімдерге ә, мектептерге кіргізуге біз уже спорт түрлерін енгізіп қойдық қандай түрлерін яғни ә, уже ә, жеті спорт түрі бар мысалы қазақ күресі болсын ә, көкпар ат спорт түрлері бар ат спорт түрлері мектепт асық ату жоқ түркіст ә түркістан ә? мысалы соны айтайын ә? түркістан, ә? түркістан ә? облысы биыл енгізбекші сосын нақты айтыңызшы асық ату асық ату қазақ күресі Ө, ат спорт түрлері а сосын саа ат садақ бесеу ғой жоқ ат спорт түрлері там бәйге бар а, ше, бар иә екі бар иә алдағы уақытта жаңағы бұйыртса дегендей ғой біздің ә, жоспарымыз ә, бар каждый әрбір мектептің ә, бағдарламасын енгізіп алдағы жоспарды мысалы біздің центрмен орталықпен қазір министерство ә, просвещение қазір министерство образования солармен бірге бірігіп бағдарлама жасап спорт түрлері бойынша мысалы қазақ күресін қалай күресуге үйрету керек қалай оның қандай элементтері бар көкпарда қандай ережесі не деген сияқты оның бәрін бала кезден бастап әрбір мектептің ішіне кіргізіп бағдарламасы үгіт насихат жұмысын біз қолға алып жатырмыз қазір қазір ауыл мектептерінде практика болып жатыр ма әлде қала мектептерінде де ме қазір біз оның механизмін қазір қарастырып жатырмыз ә, бүгінгі таңда алдағы уақытта бірінші қадам бірігіп видеороликтер түсіру яғни қазір мысалы көкпар кім айналысып ватыр олармен видеороликтер түсіру бірге бірге мысалы центрмен бірге айналысп жоспарымыз қазір әріптесім толықтырып кетейін иә иә толықтырыңысұра бізде мектеп бағдарламасына жаңағы асық ату тоғыз тоғызқұмалақ қазақ күресі екі мың он бастап кірді ол кіргенде вариативті сабақ ретінде факультативті сабақ ретінде іі бүкіл қазақстан бойынша мектеп астанада қаласында астана қаласында ғана жиырма үш мектебінде кірді жиырма шақты мектебіне иә өзіндегі ол әр мектептің өзінің инфрақұрылымдық несі сәйкес келмейді ғой біреуінде зал бар біреуінде жоқ деген сияқты қайсысы сәйкес келеді солар кірді біз ол кезде федерацияда жүргенбіз федерация тарапынан киімдерін бердік кілемдерін бердік жаттықтырушыларын дайындадық деген секілді қазақ күресіне тоғыз да бар асық да оларды әрқайсы өз деңгейінде дайындады енді биыл түркістан облысынан көкпарды кіргізу ұсынылды ол енді енді жаңағы ол да факультативті сабақ ретінде көкпарды қалай кіргізеді мысалға әр мектепте гимнастикалық козел дейміз ба болды ғой бәрімізде yeah, иә кезінде дегі, yeah. көрі, соған мысалғы ер тоқымды қалай еріттеу керегі қалай мініп қалай түсу керектігі немесе соның үстінде отырып жерден жаңағы муляжы немесе басқасын добын алуды үйренеді түркістан облысында түркістан облысында төле би ауданында қаланың өзінде де бір екі мекемені айтты бізге <сос> ол енді ол да облыс деңгейінде жемісін берсе республикаға таратады деген секілді ал ай сайын практикаға шығарып отырады бұрын мысалы мектепте автодело оқисың да вождениеге шығарып тұратын секілді иә yeah. көкпарда да айына бір рет жаңағы ат бар жерлер бар ғой ипподромдар бар басқа шаруашылықтар бар деген сияқты сол жерге жаңағы оқушыларды кезең кезеңмен бір рет мінгізіп кәдімгі реально жасатып деген секілді соны бір биыл көрейін деп жатырмыз mm -hmm. егер жемісін берсе біз оған методикасын да көмектесіп жатырмыз әрине облыстық деңгейде өтіп жатыр келесі жылдан бастап бәрі дұрыс болса біз республикаға тарататын боламыз бірақ қайырхан мерген сендер енді жастардың арасында көп жүресіңдер ғой әлеуметтік желіде көп отырасыңдар қалай қызықтыра аламыз жалпы ұлттық спортқа жастарды мен мысалы көкшетауда балуан шолақ атындағы ұлттық спорт мектебі бар иә балалар мен жасөспірімдер мектебі сол жерге қаланың сыртында ғой анау балалар қаланың қазақтың балалары автобуспен барады атқа мінеді одан кейін анау аттың тері сіңіп қалады ғой киімге киім ауыстыратын жер жоқ душ анау басқа хоккей анада бүкіл тренировкадан кейін душқа түседі ғой ана жерде онай условия жоқ қысты гүні жаңағы да сіз бір ай сайын ай сайын апарамын деп тұрсыз біздің қыс алты ай қыс ол алты ай қыста далада көкпар ойнай алмайды біздің тіпті команданың өзі ойнай алмайды бізге манеждар керек меніңше жылы кәдімгій манеж керек м хм басы осы астанада соғылып жатыр неде ғой ақтөбеде барғн ақтөбе а в целом бізде де мына жерде қазанат иподромның жанындасөйту керек сосын кейін ә, меніңше көкпар тек қана осы бізде екі ақ команда бар шығар біреуі әулие ата біреуі жаңағы құлай құлайен тұран түркістан қазір болды болды иә сол ғана біз бүкіл жерге соларды ғана көрсетеміз бізде бар деп солардың показателімен не істеу керек енді ал мынау өскеменнің командасы құрып кетті иә мысалы қостанайды құрып кетті біздің ақмоланыікі бір чемпионатқа барады біреуіне бармайды қолдамайды ақша бөлінбейді деген сияқты сылтаулар көп айтады ыыы сосын легионерлар көп мысалы жоқ ага. ол нәрсе ғой ұлттық спорттың проблемасының барлығы жақсы ғой ә, айтылмаса сөздің аты деген сияқты қазір айтылып жатқан проблемалар ол расында да бар дүниелер бірақ мен баған айтып отырған нәрсем осы бізде мемлекеттік деңгейде ә, бұқаралық спорттан және олимпиадалық спорт түрлерінен ұлттық спортты бөліп алып оған олимпиадалық спорт түрлерінің мәртебесін беру керек басқаша қарау керек иә иә бізде сол кезде ғана өседі мәселен жасыратын ештеңесі жоқ жамбыл облысының ұлттық спортында десе әуле атаны айтады әулет атаның ішінде нұрдәулет момынов дейді жалпы осы момыновтар әулеті жамбыл облысының бақандай бір облыстың ұлттық спортын ұстап отыр мхм өздерінің жеке кәсіптері бір қалтасынан ақша шығарып балаларына премия береді өзім талай куә болғамын екі қалтасынан ақша шығарып балаларына киім алып береді үш оны да көрдік өзінің інілері кәсіптестеп жүрген кенен бар басқа датқа деген жігіттер бар ат береді төрт жоқ санай берсең көп шында да өзінің жеке абыройын пайдаланады достарын қосады әуле атаның жағдайын жасайды деген сияқты иә мемлекеттің тарапынан да беріліп жатыр қаржылар Олай көп түркістан облысында дәл осындай жағдай істеп отырған ғани ахметбаев деген ағамыз бар ол кісістеп отыр атырау облысында жамбылаевтар соны істеп отыр деген сияқты бүкіл жерде ұлттық спортты жекелеген осы ұлттық спортқа басымен кірген фанаттар ғана ұлттық спортты бізде дамытып отыр біз үмін... анау жетім балаларды жаңағыдай жылатпаған халықпыз ананы үйтеміз мынаны бүйтеміз деп айтуын айтып аламыз да бірақ осы идеология тек елдің ішінде ғана жекелеген азаматтардың арасында ғана жүр біздің ұлтымыздың ұлттық құндылықтарымызды неге насихаттай алмай отырмыз бізде әселен... қалыпта, бұған кінәләу болмайды халықта үмін... үмін... дәл солай жағдай жасаса көретін еді бірақ қайда көреміз ипподром бар ма жоқ қой бәйгенің аласы шаң топыраңда мен қанша осы қазақстанда қанша бәйге өтеді мәселен елу бәйге өтеді десе соның отызына қатысамын ә, жүргіземін бәйгені болмаса түсіремін тіпті болмаса жай барып қарап отырамын қашан, дәл сондай нәрсе қашан болуы мүмкін шаң болады ол жерде көріп отыру мүмкін емес соның өзінде ә, бір бәйгеге ең кем дегенде төрт мың мың адам қатысады бұл жанкүйерлер жай ғана келетін кәдімгі аттың тұяғының дүбірінен делебес қозатын біздің қазақтар көп Ага. біз көппіз шыны керек ә, жаппай көкпар да дәл солай үлкен көкпарларда 2000-3000 адам көреді түркістан облысында жамбыл облысында деген сияқты міне қазір салыстырмалы түрде ә, суреттерді көрсетіп отыр ғой біздің бәйгелер шаң топырақи иә аттардың қай жерде қандай ат шауып бара жатқанын қайсысы құлақ қайсысы тор құла, екенін білмейсің ал еуропада қалай қараңыздаршы бәрінде бірдей форма иә yeah, гладкий скачки 2000 шақ 2000 ғана метр біздің қазақтармен ә, жалпы біздің бәйге бұндай болмау керек дейтін сияқты түрлі пікірлер айтылатын шығар бірақ біз неге осылай жасай алмаймыз өзіміздің проблема емес қой негізі бұл проблема емес өзіміздің, өзіміздің ұлттық дүниемізді қылқындырып бір кәдімгідей құрманбек енді мен сені леонал мессимен криштиану роналдумен салыстырғым келеді өйткені олардың португалия десе бірден бізде сол роналдо дейміз ғой енді сол елдің өзің ұлттық дүниесін насихаттап жүрген бірден бір азамат ретінде неге біз қазақстан деген кезде ұлттық дүниеміз көкпарымыз деп құрманбекті кәдімгідей таныта алмаймыз мәселен сен неге өзіңде пиарыңмен айналыспайсың мәселен өзіңе тікелей сұрақ қояйыншы сен неге көкпарды толық деңгейде насихаттамайсың толық деңгейде насихаттамағанда ол біздің қолдағы шаруа емес қой мхм оны бүкіл халық бірден айналысып кетпейді жаңағындай жайдан жай болатын нәрсе көріп жатырқ қызығатын адамдар бар бірақ жаңағындай насихатталуы ма басқа жағынан ба сіз айтпақшы қазір ы әлеуметтік жағдай болмаса оған ешкім қызықпайтын заман болып қалды ғой иә бас себеп сол шығар деп ойлаймын біз неге анау тағы да айналып келіп блогерлерге ұрамыз әрі сөзін саптай алмайтын өзінің ұлттық намысын білмейтін ұлттық құндылығын білмейтін небір билерді насихаттап жүрген жігіттер танымал болып көп ақша табады біздің ұлттық дүниені қанымызда бар көкпарды бәйгені насихаттап жүрген жамбату бар теңге бар соны насихаттап жүрген жігіттер тасада қалып кетіп жатыр насихат деген айтайыншы сенің осы инстаграмда қанша жазылушың бар подписчик оқырманон он мың оқырман бар құрманбек тұрғанбек он мың сізде жиырма мыңдай иә шамасы иә жақындап қалды жақындап қалды жиырма мың он екі дүркін қазақстан чемпионы азия чемпионы ең алғаш жаңағы осы ережемен көкпар ойындарында қазақ пен қырғыздың арасында жұлдыз болған нұрдәулет мамытота жиырма мыңға жақындап қалған бүгінгі күннің жұлдызы құрманбек тұрғанбекте он мың жұлдызхан тайырбеков дейтін мысалы аңыз ойыншы бар бүкіл қазақ қырғыз тәжік ауған барлығына ода да бес алты мың оқырман қырғыздарда манас диясов деген жігіт бар соның әлеуметтік желіде үш жүз мыңға жуық оқырманы бар демек қырғыздарда бес миллион халық бар бізде иә өткенде алты миллион болды бізде жиырма миллион халық бар демек демек бізде ұлттық спорттың насихаты мүлдем жоқ деген сөз насихат па жоқ әлде біздің халықтың қызығушылығы төмендеп кетті е жоқ халықтың қызығушылығы бар халықтың қызығушылығы жоқ деп айтуға болмайды бірақ бізде насихат дұрыс жүйелі түрде жасалмайды чемпионат өтеді насихат жоқ бір ақ арна бар қазспорт деген көрсетеді онда да ә бір чемпионатта қырық ойын болса қырық апта көрсетеді ол қырық апта дегенше екі ортада екі чемпионат өтіп кетеді жастар жасөспірімдер ол көрсетілмей қалады қазспортта мен өзім де жұмыс істедім қызмет атқардым менің басты арманым жалпы көкпарды ә, бәйге болсын барлығын әйтеуір тікелей эфирде көрерменге көрсету болатын ең алғаш 2017 мың он жетінші жылы астанада өткен әлем чемпионатының финалын үшінші орын үшін және бірінші орын үшін болған екі ойында тікелей эфирде көрсеттік сол кезде біздің рейтинг кәдімгі қанат исламдардың головкиндердің бойымен бірдей болды лига чемпионвтарының ойындарымен бірдей болды финалдық ойында құлагер мен әулеата кездесті мен жиырма бірде иә құлагер мен әуле атаның ойында айтпақшы сол кезде тұңғыш рет қой деймін жадаспасам бес миллион теңге тігілді бірінші орынға бақтан басымыз айнанған иә әуле жеңіп алды соны шыны керек бар ғой сол кезде сол ойынды біз тікелей эфирде көрсеттік оның да рейтингі сол лига чемпионовтармен пара пар келді бізде көреді ел көрсете алмаймыз бірақ біз бере бере алмаймыз біріншіден бізде тікелей эфирге шығатындай ипподромдарда мүмкіндік жоқтараздың so, ипподром ә... ипподромын түсіре аламыз және астананың алматының ипподромын болды қалғандарын түсіре алмаймыз қайырхан енді өткенде ғана бізде қазақстан өз алаңында беларуссяны қабылдады ғой иә yeah. екі де бір есебімен жеңді ғой сол кезде отыз мың ба жоқ қан, қанша отыз бес мың адам астана аренаға тол отыз yeah. бес мың адам футболға қызығушылық танытып астана арена толықтай толды енді керемет рух көтерілді желбіреп тұрған туын көрдік енді бір ерекше бір қарқынмен өтті футбол футболға дейтін елдің футболға... мақ бірден өзгеріп кетті ғой сол кезде иә yeah. ал енді бізде дәл осы стадион сияқты ипподром сууға мүмкіндік бар ма осылай жан жағын бәрін жауып яғни халық толып отырады да ортада көкпар болады неге біздің барлық ипподромдар бір типтес алыстан ана жерге бір бір елу шақты бір алпыс шақты орындықтар тұрады анау жерде бір қираған сынған бүйтіп бүйтіп тұрады оның өзі толмайды бір анау тауық қонқта бір күн бұрын краскілеп атады иә сол алыстан отырады көк да көкпарың анау жақта ойнап отырады шаң өздерімен өзі отырады әйтеуір комментаторды естіп уу деп отырамыз болды осындай болады ма жақсылап тұрып олса паналайтын жер таппай кетемі иә жоқ рас бізде бірде бір сапалы ипподром жоқ ж ипподром тараздың ипподромы деп отырсыз оның өзі кезіндегі платина болған жер негізінде су қоймасы болған жер айтпақшы оны да міне нұрекеңіз әкесі алып қалған ғой болып алып қалып жаңағы тегістеп деген секілді бірінші рет қазір анау шымкент қаласында салынып жатыр ол наурыз айына шейін бітуге тиіс оның енді бізге сендіріп жатқаны жаңбыр жауса лай болмайтын жел тұрса шаң болмайтын деген сияқты технологиямен істеп жатыр дейді бірақ оның өзінің трибунасы кішкене аз үш мың орындық деді ма оның өзі аз ал біз енді біз қазір қай өңірде көшпенділер ойын 24 төртінші жылғы белгілесек біз сол облысқа ұсыныспен шығамыз көшпенділер ойын негізге ала отырып бізге заманауи халықаралық стандартқа сай үлкен ипподром соғу бізде екі жыл уақытымыз бар үлгереміз Ек... ба енді қырғызстанда ыстық көлдегіні француз технологиясымен қаншада алты айда салды алты айда ма салды дейді ол ақша болса менің ойымша үлгеретін секілдіміз ал оған біздің мүмкіншілігіміз жетуге тиіс үлгереді ол үлгермейтіндей қиын шаруа емес қой ин бурабайға салыңыздаршы бурабайға сал ауа райы келмейді ғой бурабайдың сәл кішкене ауа райы болмаса ол жай көшпенділер ойыны мысалы кеше сайтына қарап отырсақ жүз екі мемлекеттен үш мыңға жуық қатысушылар келді дейді ага. а бурабайда біз жай сенбі жексенбі күні өзіне барғанның өзінде бір екі сағат пробкада тұрып қаламыз ана жерде ол жатын орындары бар ол жерде әрине үлкен мегаполиске жасау керек қой негізі шымкент алматы астана деген сияқты бірақ біздің тек бір ғана ипподром жетпейді әр облыста әр клубтың өзінің ипподромы болу керек қой әрине онсыз болмайды енді онсыз онсыз біз халықаралық аренаға шыға алмаймыз мен айтып өтейінші ипподромдар бойынша біз зерттеме жұмыстарын жүргізгенбіз ыыы сонда көп ипподромдар уже жеке меншік болып иә беріліп кеткен мысалы барып жарыс өткізейік десек те олар қомақты қаржы сұрап дегендей мхм жағдайлары өздеріңіз білесіздер қандай нашар екен ол жерде отыратын орындықтары да жарамайды енді алдағы уақытта ыыы екі жылы керемет бір ипподром салады деген ниеттеміз енді сенейікші соған соған сенейік соны барлығымыз насихаттайық қуана қуана жазайық барлығымыз барайық көп олимпиадалық спорт түрлерінде мынандай нәрсе бар бір жарыс өте ма соған арнайы тендер жарияланады иә мәселен қазір госзакуп болсын басқасы болсын кез келген нәрсені жасаған кезде ә, жарыстың өту алаңы осындай болу керек оған осыншама адам қатысу керек оның насихаты мынандай болу керек дейтін Ү -ү -ү. арнайы міндеттеме болады оны әлеуметтік желіде 500 жүз адам көру керек Ү -ү. телеарнада республикалық телеарналар насихатталу керек баспа құралдарының жиырмасында мақала шығу керек деген сияқты міндеттемелер болады ұлттық спорттың да әрбір қимылына осындай міндеттемелер енгізіп тастау жақсы ұсыныс экранға тағы да бір қарайық біздеенді редакторларымыз дайындаған еңбегі бар бұл салыстырмалы түрде бұл жамбы ату жамба ату иә иә міне жамбатуда сол баяғы қисайған таяқ қолдан істей салған мешень қызыл лента иә біздің чемпионаттар осылай өтіп жатыр ғой қазір жасыратын ештеңесі жоқ сосын телеарнаға қалай көрсетесің бұны жарайды келесі фото көкпар мен поло шіркін ай бола ойнадыңыз ғой нұреке өзіңіз ың қызығын көрген нұреке және көкпардың қызығын көрген нұреке салыстырмалы түрде айтайықшы нұреке қараңызшы міне сіз айтқан бағана покрышка бізде неге осындай кадрлар жоқ әдемі бір керемет жап жасыл барлығы бірдей әдемі киініп алы біз газонда ойнамаймыз ғой себебі енді газон сияқты бәлкім бір жасыл бір нәрселерді ойлап табу керек шығар деп ойлаймын жоқ негізі жасауға болады ғой нұреке иә иә аттың аяғы ұрмайтын шығар ештеңені ұлттық спорттың өзге де өкілдері студиямызда енді бізде теңге ілуден қазақстан құрамасының аға жаттықтырушы ержан Алиев. көкпар бәйгені айтып жатырмыз көкпарды да айттық қазақ күресін айттық теңге ілу қалай болып жатыр ұлттық ойынымыздың бірі бүкіл қазір облыстарымызда бөлімшелер ашылған соңғы уақытта жақсы дамып келеді оның бір себебі кеше ғана түркия мемлекетінде өткен көшпенділер ойынына показательный дейміз ғой соған екі барып келді енді 2024-те жиырма төртте қазақстанда өтетін көшпенділер ойынының бағдарламасына кіреміз деп ойлаймыз сол енді соңғы кезде жақсы даму үшін ережелерге де өзгерістер енгізіп жатыр бұрында бес теңге ілетін қазір жеті теңгеге шейін көбейді мхм теңге ілуге деген қазіргі жастардың көзқарасы қалай жақсы қазір батыста мысалы оралдан ақтөбеден спортшылар жақсы нәтижелер көрсетіп жүр бар қызығушылық бар алондай тенге... енді көп нені қажет етпейді ғой теңге ілу мысалы материалдық нелер теңге болса болды сол теңге ілушілеріміздің насихат жұмыстары қалай қазір теңге ілуші ретінде бір азаматты көрсетсеңіз халық тани ма мынау кім деп енді көкпар сияқты енді, енді, енді ол өзіміздің ұлттық ойын ғы? болғаннан кейін ол да кішкене кеш қалып жатыр кішкене теңге ілу бірақ енді болашақта танитын болады болашақта бұйыртса бұйырса дейміз әбса теңге алғаш рет машина көлік тігілді ғой х былтыр иә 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 сол кезде жаңағы анау түркістан облысының мықты шабуандозы бар бәйдібек сабыров деген биыл чемпионатқа тең шығып кетті ғой өйткені ана жерде көліктігіыл ол үміттеніп отыр биыл тағы да машина тігілемі ба деп тағы бір көлік алып к чемпион қазақстан болды алғаш рет шығып бәйдібек жаңағы жеті тең көкбарші бала ғой иә көкпарші бала мықты ойыншы ана жерде машина ұтып алса он екі адамға бөледі он атқа бөледі ана жерден біреу өзі шықты машина алды да кетті қандай көкпар тиімсіз болып тұр ғой енді натеелу тиімді жаңа су жаңа машина тігілді ғой теңгі елеуге өзіміз көрдік олар енді командалық ойын ал теңге елу жеке ойын болғаннан кейін енді спортшылар соған қызығады тоғыз құмалақтан еуропа кубогының жеңімпазы еліміздің чемпионы құндыз құндыз көңіл күй қалай жақсы неге тоғыз құмалақ тоғыз құмалақ өйткені ағам ойнаған негізінен тоғызқұмалақ ага. және де біздің мектепте болған алғаш ага. мектепте үйренгем он жасымда қазір он жыл болды ойнап келе жатырмын мхм тоғызқұмалақтан қандай жетістіктерге жеттің іі ә, екі мың тоғызыншы жылы қазақстан республикасының әйелдер арасында классика түрінен чемпион болдым сол кезде спорт шебері атағын алдым мхм ыыы ә, ал бұл атақ саған не береді ыы ә, халықаралық дәрежедегі спорт шебері болсаңыз және де ә, осы облыстың ішінде жақсы дәрежеде болсаңыз ә, стипендия мхм бөлінеді ыыы тоғыз ерекше айтып өткім келеді ол ұлттық спорттың ішінде дамыған спорт түрі деп айтуға болады иә құжаттама жағы болсын әлем чемпионаты болсын басқа да бір насихаттау жағынан өте бір үлгі түсетін тұтатындай спорт түрі мхм енді үлгі тұтатындай спорт түрі деп айтып отырсыз бірақ бізде енді тоғыз құмалақ ұлттық ойын шахмат бұл әлемдік ойын бірақ шахматтың насихаты кейбір кезде тоғызқұмалақтан әлдеқайда жоғары иә ол солай болу шарт шығар енді өйткені ол әлемдік ойын болғандықтан иә енді енді тоғыз да әлемдік ойынға шығарып отырмыз футбол мен көкпарды салыстыра алмайтынбыз секілді шахматты салыстырмауымыз керек тоғыз бұл әлдеқайда дамып кеткен қазір әлем чемпиондары мәселен ағылшын әлем чемпионы француз әлем чемпионы деген сияқты тоғыз да бар ғой деймін қателеспесем иә соңғы кезде әлем чемпионы болу тоғыз біздің қазақтардың өзіне қиындап кетті бұл деңгей ғой енді біз шахмат десе жансая әбдімәлік білеміз ғой иә яғни есімі бірден жансая деп шыға келеді тоғыз құмалақ десек біз Өші кімді айтамыз вот серік ақтай үш түркін әлем чемпионы қателеспесем иә шекеңді қазір қазақстан білед ма жақсылап тұрып көрсетейікші жақынырақ иә жоқ иә спорттың өзі мен түбінде сол насихат әлсізбір насихат шығар қазір сіз жалпы енді әлемдік әлеуметтік желілерді қарайтын болсаңыздар егер де әлемнің ең бай адамдардың бірі илон масктың оның жаңағы теориялық немесе әдістемелік бай болудың ә, видео бейнелеріне жүз мың адам қарайды ал егер жаңағы инстаграмдағы рилстағы ә, ә, әзіл күлкіні қарайтын болса 10 миллион адам күнде өте көп иә көрдіңіз ба тоғызқұмалақта да дәл сондай ә, дамыған ойын болғандықтан зияткерлік ойын болғандықтан саналы ә, қадам жасап ата аналар олар өз балаларын тоғызқұмалаққа береді олар өте аз аз емес көп емес иә аз емес көп мың шамасында бар қазақстан бойынша бірақ қазіргі жастар шоу көргісі келеді шоу болғасын тоғысмақты, ондай шоу жоқ мұнда ойлану керек иә есептеу керек уақыт көп бөлу керек оны әр адам жаңағы әр бала оған көп көңіл бөлгісі келмейді қазір енді шыны керек телефонға немесе бір ойындарға басқа нелерге әзілдерге көбінесе қазір көп уақыт бөлініп келеді ютубта отыратындар көп көбейіп кешіріңіз ә. тоғызқұмалақтың мобильдік қосымшасы бар ма шахматты тоғызқұмалақтан айоста і ә, app сtорeда жаңағы қосымшасы бар андроидта плей маркетте бар hmm. сосын онлайн жүйеде екі сайтта ыыы жаңағыәиоонлайн жарыстар өткіздік жиырмасыншы жылдан бастап екі мың жиырмасыншы жылы біз апта сайын жарыстар өткізіп жүрдік қазір енді әуесқой ойыншылар ғана қатысады ресми олимпиада өткіздік лондондағы біздің зияткерлік ойындар олимпиадасының бағдарламасында лондонда тоғызқұмалақты енгізіп біздің спортшылар бірінші орын иеленген онда жиырма шамасында елдер қатысқан ол енді ә, қойаса, да? ә, ол біз шоу ретінде оны көрсете алмаймыз ол <қойасын>? біздің жаңағы тоғызқұмалақ сүйер қауым әлемдегі олар үшін ол өте қызықты олар қатысады өздері белсенділік танытады біздің жаңағы ірі халықаралық жарыстар әлем чемпионаттарына қатысады қысқасы тоғызқұмалақтан шоу күтпеңіздер дейсіз ғой иә yeah, шоу күтпеңіздер yeah. бірақ егер де сіздің балаңыз і ә, болашақта зиялы і ә, ой қабілеті жан жақты дамыған болғысы келсе тоғызқұмалақ ойнауға шақырамын өте жақсы өте жақсы перизат ханым өзім осы 2022 мың жиырма екінші жылы январьдан бастап қосылдым mm -hmm. негізі ә, бала кезімізде ойнағанбыз иә yeah, бала күнде ойнаған ойынымыз ғой енді бес асық иә қазір қазір дамып келе жатыр ыыы асығымыздың он кезеңі бар ойынның аха республикалық жарыстарға қатысып жүрік үлкен жарыстарға мхм орын жүлделі орындар алып жатырмыз жақсы асық бар ма өзіңізбен бірге бар иә сол көрсетейікші көрерменге бұл жерде қанша асық бес асық бес асық, асық алып келдіңіз бес асық қалай о ой, ойнаймыз оны қазір мен ұмытып қалыппын бес асық қымбатты көрермен міне перизат өзімен бірге осындай әдемі бес асық алып келген екен енді осыны қалай ойнаймыз бес асықты ұмытып қалған көрермендер болса көрсетейікші ал қарындас ала ғой міне бұны арнайы сақа болады бес астың біреуінен иә yeah. өзіңіз ерекше деп алған бір сақа болады сосын оны былай бір бірден аласыз мх uh -huh. бүкілін алып шығады сосын ары қарай кете береміз енді екеуден аламыз міне сақаны лақтырып отырып мынау қолда мынау yeah. қолға ауыстырамыз иә yeah, иә yeah. uh -huh. бұл екінші кезеңі иә yeah. сосын үшінші кезең үшеуін аламыз алып көріңіз үшеуін жақсы төртінші кезең төртіншісі мынаны лақтырып мынаы төртеуін жерге қою керек мхм мүмкін без... ал... емес қазір иә иә yeah, қазір үмкін. ал бесінші кезең бесінші кезең алақан алақанға қою керек бүкілін бірақ алақан қимылдамау керек мүлдем мм hmm. былай сақан лақтырады и былай қояды мхм mm сосын -hmm. бүкілін қою керек осылай мхм mm -hmm. жақсы жалпы асық ойнау бұл қаншалықты бізге керек қалай ойлайсың маңызды деп ойлаймын өйткені mm -hmm. бұл асық өте пайдалы ептілікке баулиды және mm -hmm. көз бұлшық еттері қимылдайды және асығату мергендікке мергіндікке мхм өте қажетті деп ойлаймын телефоннан отырғаннан қарағанда көз бұлшықеттер қимылдап жақсы әсер етеді көзге Қолда, моторикалардың жұмысына иә жақсы етеді моторикаға сезімталдыққа жақсы әсер етеді кәусар сен өзің ұлдансын, қай ауылдансың қай қаладансың қа, қа. мен осы нұр сұлтан қаласының ойыншысымын иә қа. спортшысымын ә, және де қазақстан құрамасындағы қатысушымын тоже иә мүшесімін ыыы ә, мен осы үш төрт жыл бұрын қатыса бастадым осы бес асыққа ана әпкелерім үйрете бастады әжелерім үйретті көрсетті сосын мен қызығушылығым болды сол себепті мен мектепте рахметов ескендір деген ә, кісіден үйрендім сұрадым сол ағайдан ол ағай үйрете бастады сондықтан мен жақсы үйреніп кеттім әуле ата он екі дүркін қазақстан чемпионы құлагер алты дүркін ба жеті дүркін ба қазақстан чемпионы жастар арасындағы тоғыз дүркін қазақстан чемпионы деген сияқты википедиясы жоқ осы клубтардың осы командалардың википедиясы одан басқа не сұрайсың әулет деп гуглға жазшы көкпар шықпайды әулеатаның мосты ауысты әулеатада бірдеңе болды әулеатада мынандай болды дейді көкпар шықпайды сосын әулеата көкпар десең ыы екі мың он тоғызыншы жылғы бір ақпарат тұрады ақбидай ұлттық ойындарды ұтты дейді бірақ ол ақ әлі жүлдесін алған жоқ қой деймін шамасы сол болмаса нұрдәулет мамыттың суреті тұрады дейсің ғо иә нұрдәулет мамыттың суреті шығады ана картинки дейтін жерді басасың ғой gуглдан иә сол кезде бір анау соңғы алтыншы жетінші қатарларда нұрдәулет мамытовтың суреті шығып бастайды сондай нәрсе бізде википедия жоқ википедия жоқ ұлттық спорттан біз әлеуметтік желіде даму туралы мүлдем ештеңе сұрамауымыз керек жақсы айбек асық ату қашаннан бастап ойнап жүрсің мен асық атуды екі мың он алтыншы жылдан бастап ойнадым осы астанаға көшіп келгенжзнхм оған дейін оған дейін өзім ауылда ойнайтын қай ауыл? мен өзім түркістанда өскем, туып өскенмін сол жерде ойнайтынбыз және де осы астанаға келдім ауылда асық ойнайтын жастар бар ма қазіройнай ма аық ойнайды но мен бар кезеңінде жиі ойнамайды қазір доп ойнайды көбісі және телефон барлығының барлығы қолында телефон дамыған заман көп адам ойнамайды деп айтуға болады мхм және де мысалы сен жарысқа барасың қазақта бір зат бар ұят деген ол дұрыс емес мхм мысалы бір жарысқа барасың ұы мектепке ана классқа кіресің и күледі адамдар асы ойнап келдің ба деп иә типа неғып yeah, күреске бармайсың неғп yeah, боксқа бармайсың деген сияқты күледі ол дұрыс емес қазақ деген өзінің ұлтын ұлттық спортын дамыта білу керек оны бағалай білу керекбғаа а жаңа айтып отыр ғой кейде өзіңе де біртүрлі болып қаласың да тастап кеткің келеді но бірақ ол саған ұнайды ол ұнаған затты істеу керек адам мхм және жаңа айтып отыр ғой ыы жарнама жоқ не жоқ деп вот дұрыс айтады сіздің айтып отқаныңыз дұрыс ыыы көргісі келеді адамдар ұлттық спортты мысалы менің достарым айтады сенің ойының жоқ қой дейді неге жоқ көре алмайсың өйткені адамдар қарамайды және де оны түсіретін камера да жоқ асыға мысалы түсірсе біреу жақсы ойындар болады бізде мысалы он бес минут уақыт беріледі ойын он бес минут емес екі минутта бітіп қалады сондай уақыттар болады соны түсірсе адам қызығушылық танытады көреді мә асық жақсы екен ғойдып, ғой барды, 2017 -эферде, -эферде деп жаңағ бағалай бастайды жаңа сіз айттыңыз ғой көкпарды екі мың он жетінші жылы прямой эфирде тікелей эфирде көрсетілді деп сол сияқты адамдар да қызығушылықпен көреді соны дамыту керек қазіргі таңда телефон бәрінде бар ақпарат бәрінде бар тек қана оны көрсете білу керек көрсете білген кезде ғана біздің спорт дамиды деген айтпақшы осыған қатысты бір нәрсе айтайыншы осы көкпардың айналасына келеміз ғой шоу жасау керек ұлттық спортқа деп бағанадан бері айтып жатырмыз ғой ұлттық спортта барлығы шоу ғой ыі осы қырғыз бен қазақтың арасын жарастырайықшы дейтін елдің азаматтары осы нұрекең бастаған ғани деген бауырымыз бар барлығы жиналып осы қырғыз бен қазақтың арасында ардагерлердің ойын ұйымдастырайық деп бірінші қырғызстанға барып ойнап келді сосын бізде ойнады деген сияқты сол тараз қаласында ыыы ыыы нұрекеңдер ұйымдастырды қырық плюс және 45 бес плюс дейтін екі ойын болды соны мен өзімнің жеке каналымда ютубтағы жеке каналымда тікелей трансляция жасадым жігіттер ә, қолдады сонымен барып жасадық ә, сонда ойынды бір мезетте алты адам тамашалап отырды Үху. бізде статистикасы тұр мен дәл қазір де көрсете аламын адам көріп отырды содан кейін жай ғана жүктеп қойғаннан кейін сол ойынды ешқандай монтажсыз тікелей эфирде косягімен өткен ойынның барлығын ыы ә, қазір шамамен бір алпыс жетпіс мың адамға дейін көріп тастадыекі екі сағат екі жарым сағат па ә, сондай видеоны уже алпыс жетпіс мың адам көріп тастады бізде көрермен көп мен қазспорт телеарнасында бағдарлама жасап жүрмін ғой мысалы футболдан обзор қойшы қазақстан белоруссияның ойынын қой да сосын нұрғасқаның видеосын қой мынау футболдың обзоры бір аптаның ішінде максимум жиырма мың көрермен жинайды жиырма мың просмотр жинайды мх көкпар екі жүз мың просмотр жинайды Мен тәжірибемде бар ол бізде көрермен жақыайхан қазір тағы да жас өрен өзінің пікірін білдірсем дейді тыңдайық ы қайырлы күн мен осы ұлттық спорттың негізі осы ат спортын насихаттау жайлы айтқым келеді жалпы өзім ауылда төс айылды төске тартып шабайылды шапқа тартып жүрген ұл ретінде менің ойымша біз ұлттық спортты насихаттамастан бұрын біз атыын насихаттауымыз керек себебі себебі атқа мінген қазақтың делебесі қозады одан кейін ғана барып оның басқа да спорттарға осы ат спортына қызығу ашылады деп ойлаймын мхм сондықтан тағы бір нәрсе айта кетейін ыыы біздің ауылда балалар асықты жиі ойнайды неге себебі біздің ауылда әзіре интернет жоқ мм менің ойымша осы да үлкен себеп секілді жалпы осы қазіргі уақытта инстаграмда болмаса осы әлеуметтік желілер тик ток дейік ютубта кім ұлттық спортты насихаттап жүрген адамдар бар ма блогерлер мәселен кімдер бар жоқ жоқ спортты жазатын журналист жоқ неге қызығушылық па жоқ насихат па енді бұл қайырхан қарасызшы <лес> енді мынандай нәрсе ғой иә қазіргі жағдайда мысалы қайырхан мырза айтып отыр да бәрі ақшаға тіреліп отыр да ақша беру керек анаған ақша төлеу керек маман керек маман керек оған ақша керек анау керек мынау керек бәрін ақшаға тіреліп отыр биыл астана қаласында академия ашылды ұлттық спорт түрлері бойынша алдағы уақытта төрт жылдан кейін сол жерден белгілі мамандар шығады ұлттық спорттың мамандары кәдімгідей ыыы мысалы жоқ жоқ деп отыр ешқандай маман жоқ ыыы жоқ болса мысалы осы жерде студияда адам да жиналмайтын еді ұлттық спортта қазір мынандай нәтиже болмайтын еді чемпионат миралар өті жатыр әлем чемпионаттары біздің спортшыларымыз қандай дәрежеде өнер көрсетіп жүр жоқ мәке бар ғой иә иә бар жоқ деп отқан жоқпыз бар бірақ салыстырмалы түрде өте әлсіз оны мойындау керекпіз ғой енді салыстырмалы түрдетқ соңғы он мен қазіргі салыстыруға келмейді ғой дұрыс па қазір енді бір белгілі бір деңгейге келді ыыы жоспарымыз бар вот екі жылдан кейін или бір жылдан кейін осы жерде кездесейікші осы тақырып сіздердің жобаларыңыз бар болса кездесейікші осы мысалы қандай мектептерге қандай бағдарламалар кірді кім айналысыпватыр деп осы жерде кездесіп бас қосып жақсдла қоық бір жылдан кейін кездесейік жалмен мәселе ұлттық спорт туралы жазып жүрмін ғой мен мәкеңмен кездесуге дайынмын иә бір жылдан кейін бір күнді белгілейік та кәдімгі ютубтаи тым болмағанда сұхбат жасайық насихат жөнінде біз енді биыл жалпы ұлттық спортқа келі жатырмық ғой бұған дейін күрестің айналасында болдық бүкіл спорт түрін біз аралап шықтық ол сәуір айында көк барды қарадық ол жерде ә, біздің нұрсұлтан деген бауырымыз жүрді мен қарадым ана жерде действительно жаңа қайырхан бауырымыз айтқандай площадка не соответствует сәйкес келмейді деген секілді асық атуға бардым ол да бір мекеменің спорт залында өтіп жатыр иә тоғыз бардым астанада алматыда ол жерде де дәл сондай яғни қазспорт болсын басқа телеарналар болсын өзінің рейтингін жоғалтпас үшін ол өзінің жаңағы талаптарына сәйкес келмейтін жерге ол апармайды сіздер оны жақсы білесіздер иә yeah. бірақ біз ұлттық спорт ұлттық спорт деп әйтеуір ыыы мына желкелеп апарғандай болып жатырмыз да оның бәрі осы күнге дейін бүкіл федерациялардың жұмысы тұғын енді біз соның бәрін қорытындылай келе келесі 23 жылдан бастап бүкіл жас ерекшеліктерінен қазақстан республикасының ресми чемпионаттарын орталық тарапынан өткіземіз деген шешімге келдік оны министр тарапынан да қолдау табып отыр оның арнайы бюджетін де біз ә, тапсырып қойдық бұйырса жиырмасыншы жылдан бастап жаңағыдай мектептің мекеменің спорт залында емес үлкен мысалға тоғыз құмалақты неге мықты тойханаларда жасамасқа деген секілді ы күрестеріміз неге үлкен жекпе жек сарайы секілді жарыстар жасамасқа деген секілді сондай сондайдың бәрін алдағы уақыттың еншісінде жаңағы бұйырса деген ол алдағы уақытта ол уже шешімін тоқсан тоғыз шешімін тапты бізге қазір бір регламентіне, ережесіне қол қойылса болды жаңағ мәкеңнің бір жылдан кейін кездесейік депватқаны да сол жоспарларымыз анық оның бәрін жасаймыз дедлайн қойсақ осы жерде осы нәрсе ғой менің мен ұлттық спортты егер бізге керек емес болса осы ұлттық спортқа қызықпасам шырылдап ештеңе де айтпас едім. мен жалпы өзі былай журналист ретінде иә yeah, журналист ретінде мен көп нәрсеге шынымен бір басымды қатырап шырылдамаймын мен осы тек ұлттық спортты айтамын себебі біздің ұлт болып қалыптасуымыздың діңгегі ертең ұлт болып аман сау тұруымыздың діңгегі осы ұлттық спортта біздің дәстүрімізде біздің мәдениетімізде біздің рухымызда барлығы біздің тектігіміз барлығы осы ұлттық спортта содан кейін шырылдап жүрміз да мәке мен сіздің бір жұмысыңызды кер тартқым келмейді мен сіздерде ештеңе жоқ деп айтқым келмейді ә, осындай алаңдарда да жеке кездескен кезде де ә, кімнің алдына барсам да мен осы проблемаларды айта аламын себебі бұлар проблема шынында да бүгінгі таңдағы проблема содан кейін осы жерде шырылдап айтып отырған осы бірақ дәл осындай бір жылдың ішінде біз осындай нәрсені істейміз дейтін ақпаратты естіп мен шынында да қуанып отырмын келесі жылы шынымен көргім келеді осындай бір жалтырап жатқан әдемі залдың ішіндегі тоғыз құмалақты жігіттердің жағы бүкіл спортшылардың формалары қалыптасқан тап таза әдемі ковер тікелей эфирде көрсетіп жатқан асық атуды иә газонда ойналып жатқан шаң көтерілмейтін ііі ә, жан жағының барлығы әдемі баннерлермен әспеттелген көрермен толы ипподромның ішінде көкпардың ойынын көргім келеді ә, әдемі киініп алған жігіттердің бәйгесін көргім келеді бізде ат әдемі да баланың формасы нашар болып да бәйгелерде шаң шаң анау мынау дег ат деген сұлу енді расында да жастар uh -huh. арасында чемпионат қазақстан басталды сонда мен облыстан он екі баланы зорға тапқам соны ойладым келесі жылы не болады екен жағдай мен оның көбісі жаңағыдай жаңа азамат кім атамекен рүстемов жаңағылан сейто датқалар кейін шықты ғой олар сонда келесі жылға мен қайдан бала табамын деп ойладым да мынау он екі баланы зорға тауып тұрмын келесі чемпионатқа қатыспауым да мүмкін ғой деп сөйтіп жылдан жылға бала көбейе берді ғой қазір бізге оқу жаттығу жиыны енді көкпарға өтірік айтпасам бір алпыс жетпіс бала келеді отборға отборға оның ішінде он екі ақ балаға бұйырады облыстың намысын қорғауға содан жаңағы жаттықтырушылар бар есжан құрманбай бар құрманбектер бар, құрман бар жиналып сорттаймыз х бір сорттап жібереміз екі сорттап жібереміз сөйтіп мықтыны мықтысы ғана барады ал сол кезде біз мен сонда бала жинамай жүрген кезде осы ақылбай манкеевтер омарбеков еркебайлар сонда түркістан облысына қығадын ол кезде оңтүстк қзқстан облысы ғой бізде жүз бала келеді жүз елу бала келеді дегенде мен айтамын мәм менде мен қашан сондай жағдай болады деп қазір жеттік құдайға шүкір жасөспірімдер болсын жастар болсын yeah. бала көп қазір біз өзіміз жеке арнайы платформа дайындатып жатырмыз осы көкпарға байланысты ұлттық ат спортына байланысты жеке платформа дайындаймыз алла қаласа ә, содан кейін әрбір клубтардың өзінің википедиясын біз жазып берейін деп ватырмыз өздеріңіз өзіміз жазып береміз не істейміз енді ешкім жазбайды оны соны жасап берін деп отырмы иәысоданкейін сол жерде аттардың рейтингі шабандоздардың рейтингі соның барлығы болады және ыыы барлығын қолға алып отырмыз тікелей эфирде жаппай көкпарды командалық көкпарды да көрсетсек екен деген ниет бар алла қаласа енді әзірге енді жаңа ақша ақша деп қақсап отырсың деп енді мәкең де ренжіп отыр ғой енді бұның барлығын тегін ешкім істемейді сол платформаның бағасы мен сіздерге айтайын қазір ең арзан дегенде өзіміздің інілеріміз жасайды соны жеті миллион теңге тұрады жеті миллион теңге дейтін олардың гонорары емес ол жердегі сервер ол жердегі сайттың дизайны ол жердегі басқасы деген сияқты гонорардан бөлек жеті миллион теңге шығын кетеді соның өзінде спорт туралы айтылып жатқан мынау ұлттық спорт болғалы бері бір жарым сағат эфир арнаған осы жаңа қадам ғана шығар моған дейін ұлттық спорт вообще проблемасы да айтылған жоқ қой еш жерде ұлттық спорт дейтін мынандай кампустың іші жабық болды енді жатыр ғой ашайық айтайық жалпы сын түзелмей мін түзелмейді сіздің айтып айтыватқандарыңыз орынды бәріңіздің айтыватқан сындарыңыз орынды ол тікелей біз осы республика көлемінде ұлттық спорттың дамуына жауапты тұлға ретінде біз оның бәрін қабылдаймыз әрине ол сіздікі айттың мен шыққаннан кейін сізге ренжу деген мәселе ол мүлдем жоқ өйткені ол шынымен иә жаңа ат мәселесін айтып айтыватсыздар үйттік бүйттік одан біз қашпаймыз өйткені бүкіл сынды біз қабылдаймыз шешімін Ши таптық но дегенмен өзімізге өзіміз қанағаттанбай жүрген нәрсе біздің орталықтың өзіне жаңағы пиар бөлімі биыл енді ашылды бұған дейін ондай бөлім мүлдем болмаған сол себептен жаңағы айтып отырмыз қаражат мәселесі де біз бюджетіміз бекітілгеннен кейін келіп жатырмыз енді ақталғандай болмайын бірақ шама шарқымыз жеткенше біз жасап жатырмыз жылдың бітуіне екі ай қалды екі айдан кейінгі бізде жаңа қадамдарымыз бар жаңа жоспарларымыз бар бәрін дәріптейміз тоғыз да ыыы ә, фотосессия жаңағы подкасттар түсірдік бірінші шымкент қаласында yeah, и түсірген кезде біраз жігіттер айтады екен бізде қазақстан барысы сияқты танымал боламыз ба деген сияқты yeah, yeah, yeah. ол нені айтады ол көкпарда бұндай фотосессия бұған дейін болған да шығар бірақ бәлкім ыыы болмаған да yeah. шығар деген сияқты yeah, енді түйін қояйық бағдарламаға мәке иә бұл спорт түріміз ұлттық спортымыз өзіміздің жаным ашып өзіміз қолдау көрсетпесек басқа ә, елдің өкілдері тек қана ә, тамашалау сын айта алады иә yeah. сол себепті мысалы бағдәулет ыыы ә, басқа да өзіміздің жаттықтырушыларымыз спортшыларымыз бірге отырып алдағы уақытта бұл деңгейден де өм, олимпиадалық спорт түрлерінің деңгейіне дейін мәртебе көрс деңгейге жеткізуге жұмыс жасаймыз бәрекелді мерген біз енді ә, осының бәріне жанымыз ашқасын соң келіп тұрмыз ғой иә yeah. мен ақынмын мен спортсмен емеспін спортшы емеспін бірақ ә, ат жалынын тартып атқа мініп атқа бара алмайтын кезде терісінген қамшыны иіскеп отыратын қазақпын ғой ыыы осының бәріне жүрегім жаным ашиды бәрін бірге істескім келеді атсалысқым келеді бәке жалпы ұлттық спорттың насихаттауына жаңа бір жарым сағат алғашқы болып отыр деп отырсыздар ғой сіздерге алғысым шексіз сіздер болып біздер болып бұны танымал қылмасақ сіз ақынмын деп отырсыз енді ұлттық спорт жайында біраз өлеңдер де шығарсаңыздар деген секілді біз өз тарапымыздан ә, қаржы мәселесін шешсек деген секілді ұлт болып дамытпасақ ол бір ғана арнадан бір ғана жауапты тұлғадан дамымайды осы күнге дейінгі дамытып келген жаңағы ә, теңгелу деп депватырмыз насихат аз бұның бәрі жаңа спорт түрлері yeah. оған елге келіп жаңғыруына осы күнге дейінгі қауымдастықтың басшысы болған бекболат қанаұлының еңбегі зор бірақ енді қазіргі жаңа басшылық біз жаңа инерциямен жаңа деммен жұмыс жасауымыз керек тағы бір беру керекпіз әрине жақсы өте жақсы құрманбек мына ел ішіндегі чемпионаттардың санын көбейту керек сияқты жаңағы жарыстары әйтпесе біз жылына бір ел чемпионатын ойнаймыз болса болды болмаса болды одан кейін бір екі халықаралық турнир ойнауымыз мүмкін облыс ішінде ойнауымыз мүмкін ал мына жастар мен жасөспірімдер арасында тек қана бір жарыс болады ол қазақстан чемпионаты сондықтан да жастарымыз көп шықпай жатыр қазір ол өте қынжылатын нәрсе соңғы осы төрт бес жыл көлемінде өзіміз ойнамаппыз халықаралық жарыстарды соларды көп көп ұйымдастырса деген ойымыз бар жаңа айтып жатыр ғой арена деп басты нәрсе жаңағ арена жақын жерден көретін болса халық қызығады деген ойдамыз өте жақсы ұсыныс өте жақсы ой қайірхан ұлттық спорттың дамуы үшін ұлт болып жұмылуымыз керек бұл ең басты қағида болуға тиіс ә, кім қандай мүмкіндігі бар ұлттық спортқа қосатын соны максимал түрде сығуымыз керек және ә, біз бүйтіп айтқанмен оны ешкім істей қоймайды сол үшін арнайы органдардың жұмысы жүйелі орнықты жұмыс істелуі тиіс арнайы мамандардың санын көбейту керек ә, ұлттық спорттың насихатын арттыру керек және ң ұлттық спортта жүрген спортшылардың жаттықтырушылардың төрешілердің деңгейін көтеріп жағдайын жасау керек өте жақсы енді ұлттық спорт ұлттық спорт деп мен енді осы ұлттық спорт ішінде екі мың бірден бері осы ел чемпионатының бәріне қатысып кележатырмын ол кездегі чемпионатпен қазіргі чемпионатты салыстырмайсың өрлеу бар даму бар басқа жағынан болсын енді өйстіп ә, талқыланғаннан кейін дамиды да спорттың бәрі келешекте енді енді он жылдан кейін мүлдем басқаша болады құдай қаласа оғын енді құдай қаласа көзіміз жетіп тұр ұлттың жаңағыдай ұлт жанашырлары ұлт көбейсе ұлттық спортты қолдайтын азаматтар көбейсе әрине көтеріледі дамиды барлық спорт дамысын деп тілейміз құдай қаласа иә ұлттық спорт қашан да ұлтпен бірге ұлықталып ғасырларға жалғассын ел іргесі аман бейбіт заманда дәстүрлі спортымыздың қарқыны қарышарына бек сенімдіміз бүгінгі айтылған олғылықтар ескеріліп спортшыларымыздың жігері жасымасын алда өтер 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарында еліміздің абыройы биік болып ұлттық құндылықтарымыз арта берсін саңлақтарымыздың қатары сізбен толықсын жас дос себебі ұлттық спорттың көсегесін көгірту сізбен бізге бабадан қалған аманат бағыт бізден қадам сізден екенін шығармаңыз аман сау ауызыр.